Сегодня мы собрались на площадке Толка вместе с InDrive и InDrive Межгород. Мы будем обсуждать тему акынов, айтыса и роль айтыскеров в современной культуре, роль казахского языка в современном мире. Будем обсуждать творчество, чем занимаются акыны, айтыскеры, и как они сейчас живут, как это творчество вообще происходит. Вот. И сейчас с InDrive вы можете не только изучать города, дороги, разные пути, но и можете изучать тему айтыса, казахского языка и нашей культуры. Да, давайте я расскажу немножечко про себя. У меня, как говорится, много шляп, которые я меряю на себя. Сегодня я здесь в качестве исследователя. Я являюсь соавтором сборника, который называется «Лабиринты современного постколониального дискурса». Он издан Целиным, Центром современной культуры Целины. И как бы весь наш сборник посвящен тому, как, значит, мы, как страна, как нация, искали свою идентичность в период, когда Казахстан вот получил свою независимость. Что на самом деле непросто. Ну ладно, давайте об этом подальше. Я попозже об этом поговорю, сейчас начну на полчаса здесь. Вот, значит, моя глава посвящена айтысу. Ну, айтысу с точки зрения не с точки зрения его истории, а с точки зрения того, какую роль он для нас сыграл, как для народа, в плане обретения себя как вот такой же неспособной, полноценной единицы, которая смогла, как говорится, вытащить себя за шкирку из вот этой вот очень серьезной, сложной исторической ситуации. Вот сегодня я здесь в таком качестве. Бибігүл. Менің есімім Бибігүл. Негізі мамандығым журналистика факультетін бітіргем, журналистпін. Айтыскер ақынмын. Айтысқа 13 жасымнан бастап шығам. Келу тарихым сәл өзгешелеу, айтысқа ел қатарлы келген жоқпын. 13 жасымнан бастап айтыс сахнасында жүрмін. Оқушылар, студенттер айтысына қатыстым. Одан кейін жүрсін ағамыздың айтысында додаларда бақ сынап көрдім. Осы күні 2 баланың анасымын, декреттемін. Осы. Барымыз осы енді, қанағат. Күшті. Очень приятно. Мен атым Дулат. 91 тобының мүшесімін. Ол жақта ЗАГ деп таниды көбісі. 91 тобының мәтіндерін жазып жүрген адаммын. Одан бөлек өзім де баяғыдан бері рэппен айналсам, мәтіндер жазам, рэп оқимын, музыка жазам. Сол негізі. Ешқандай факультет бітірген жоқпын. Мамандығым аудармашы болу керек болған. Абылай хан университетінде 1-ші курсын оқыдым, 2-ші курсында кетіп қалдым. Я когда вот исследовала, у меня не было возможности углубиться в биографию айтыскеров, и мне всегда было интересно, вот как к этому приходят. Это вот призвание ли это, или этому можно научиться где-то? Бұл сұрақ мен өзіме де қызық болатын. Өйткені мен негізі Семей қаласында өстім, және орыс мектебіне барған едім. Бастауышта мен орыс мектебінде оқыдым. Мен бүкіл жаңағы түп санам, подсознанием дейді ғой, бәрі кәдімгі орыстың менталитетімен қалыптасқан орыс халқының әншілерін тыңдап өстім. Мен жаңағы ертегі тыңдамаған, мен частушка айтып өскен қызым. Кәдімгі мен түрім қазақ болғанмен, ой санам бәрі кәдімгі орыс ұлтының менталитетімен қалыптасқан болатын. Кейін 4-ші сыныпта бастауыштан кейін мені анам қазақ мектебіне ауыстырды. Сол кезде жаңағы домбыраға, әнге, биге бара бастадық та, мен ашыла бастадым уже тұлға ретінде. Өйткені сәл басқа орта, сосын бір қазақи орта бәрібір бір жұмсақтау ма, сондай жанға жайлы болды да. Сөйтіп қыз сынына қатысам, осы наурыз айында болатын қыз сынында қыздарға таныстыру керек қой, жазу керек. Соны бізде Семейде Дәмешева Парваева ақын анамыз бар, бүкіл Ринат Зайытов сарапкерлеріміз, мен деген ақындар бірінші сол кісіден түлеп ұшқан, кейін Сиязбек ағамыздың мектебінде оқыды. Содан барамыз ғой бізге, бір шумақ өлең жазып беріңіз, маған таныстыру керек деп. Сөйтіп ол кісі жазып береді, мен анама, мен ол жерде жоқпын, мен білмеймін не болып жатқанын, мен анам қатысып жатыр ғой былай. Мен ол жерге анандай кукловод сияқты айтасың, аны киесің деп. Сөйтіп барып маған таныстыру жаздырып алып келіпті. Мен домбырада ойнаймын, ән айтам. Осылай Дәмеш апайын жазып берді, жаттап ал деп. Соң оқыдым, маған ұнады. Сол кезде ұйқастары, сөздік құрылым, мен ондайды көрмегенмін ғой енді.
қатты ұнады. Анама да ұнаған ғой, жаңағы кісі жазып отырған кезде ақындар бір-бірімен айтысқан екен, енді аптасына 3 рет барып дайындалып тұрады екен да, мамам ғашық болды айтысқа. Ол кезде де өзі телевидениедан, хабар арнасынан апта сайын айтыс берілетін. Мен қысына қатысам, таныстыруымды айтам, ана жерде бәрі ойбой күшті, керемет дейді. Және де сол кездегі өзім мектептің саясаты ғой, құрбандыққа жарысқа кімді шалады, кім домбыра тарта алады, кім сәл болсын ән айта алады, сол кетеді ғой бірінші. Қатысасың ба, қатыспайсың ба, ешкім шаруасы жоқ, домбыранды жетектеп. Сөйтіп мені айтысқа қосып жүрген. Және ол бір қалалық айтыс емес, республикалық айтыс оқушылар. Тағдыр болып тұр ғой. Иә. Сөйтіп жаңағы Дәмеш апайға алып барады, мына қызды қосыңыз, домбыра тарта аласың ба, ән айта аласың ба дейді, айтып беремін, бұл сен айтыскер қыламыз қалайда деп. Бірақ мен өзім ол кезде енді қазақ мектебіне ауысқам ғой, мен өзі тілдік сөздік қорым әлі нашар, өзім де көп сөздерді түсінбеймін қазақша. Сөйтіп бірінші айтысқа жаңа дайынданып, мынаны айтасың деп шығарып жіберді. Сөйтіп бірінші айтысыма шығам, жазып берген сөзін айтып берем, әдемілеп, маған бастысы даусым шығып тұрса болды ғой әдемі. Кейін айтыс бітеді, біздің айтысымыз газетке шығады. Мен суретім жаңағы бал, мен мәзбін оны, мектепте кім звезда, бибігүл звезда. Жаңа мен газетке шықтым, көрдіңдер ме, мұғалімдер де. Не айтты, енді бастысы емес қой, ол кезде 13 жасар қыз айтысқа шықты, айтыскер ақын деген атақпен келіп отырғаннан кейін. Сөйтіп бәріне мақтанып жүрсем, бірақ кейін 10 жылдан кейін жаңағы газет әлі үйде бар ғой, қарасам, ол жерде бізді сынап жазған екен да. Екі жас бала біз бір-біріне қырындап отыр деп ше, 13 жастағы ол не махаббат, олар жаңағы білім, ғылымға деген құштарлық жайлы айтпай ма, бибігүл деген қызды алам деп отыр деп ше. 10 жылдан кейін сөйтіп басталған алғашқы қадамымыз. Басында мен көп жылаған кездерім де болды. Айтысқа жаңағы үлкен қорқыныш қой енді, ол психологиялық, жүрекке қанша ауыр жүк түседі, уайымдайсың. Мама мен осы ақын бола алмаймын, мынау менен шықпайды, өйткені маған бұл қиынға берілді да, тілдік барьер бар. Орысша қалыптасып қазақшаға ауысу өте қиын болды маған. Сөйтіп жылап, сөйтіп жүріп, мен анам үнемі айтатын маған: сен ақын бола аласың, өйткені сен арғатан ақын, нағашы әжен ақын дейтін да. Мен сенбейтін, маған бұрын 90-шы жылдардағы ешқандай дінге қатысы жоқ адамдар атам молда болған деп мақтана беретін еді ғой, маған вот сондай болып көрінетін. Анам маған мотивация ретінде айтып жатыр деп. Оны зерттеп үңіліп те көрмеймін. Нағашыларға барсам, жаңағы сен Ажар деген нағашы апан айтыскер болған, сен де сол кісінің жолын, мен я деп отыра беретін. Кейін, бірақ осы бір 15 жылдан кейін Жүрсін ағаның үлкен сахнасына шықтым ғой, республикалық айтысқа. Ол телевизияда танылдым, көріндім елге. Мен айтыскер ақын деп қоғамда алғаш тани бастады. Сөйтіп ауылға жаңағы ата-әжеме Құран оқытуға барғанда, сол ауылдағы молда кісі мен қарт әжеммен қарт атамды көрген кісі екен да, енді үлкен, ол жас бала болған ғой. Сол кісі мен шақырып айтты да: бибігүл, сен ата-әжең сияқты ақын болыпсың ғой, айтыскер. Кезінде сен атанмен әжең наурыз айтыста осы ауылда айтысқан болатын. Сөйтіп сен әжең атана жеңіліп қалды да сөзден. Айтыстың шарты сол болған ғой, тұрмысқа шығу керек болды да, сен атана тұрмысқа шықты, бірақ содан жаман болған жоқ. Бүкіл ауыл, жаңа олар абыройлы ақсақал, жаңағы қарт әже еді деп. Мен сол кезде сенгем ғой, өзім жанында тұрған шешеме сенбеймін да, мен өтірік айта салады ау деп. Сол молда айтқан кезде ол кәдімгі мен санамда үлкен бір төңкеріліс болды. Оказывается, шынымен қан деген нәрсе, ол сен қанша орыс мектебінде оқып, Сібірге айдап тастаса да, сенде ол түбінде сәл жаңа бұлақтың көзін көріп, көзін ашса ол шығатын нәрсе екен. Сосын кейін өзімде қызығып, жаңағы мен ағашыларым айтатын ғой, сен апаңның айтысы 5 ғасыр жырлайды енген деп. Сол жаңағы молданың сөзінен кейін үйге барып 5 ғасыр жырлайдың ақтарсам, шынымен Ажар деген ақын апамның бір айтысы 5 ғасыр жырлайдың 5 томдығының біреуіне енген екен. Бұл енді кішігірім перевороттар ғой мен үшін. Мен сөйтіп келгем айтысқа, жаңағы маған тіпті ақырындап ұйқасты қалай құрау керек, өлең деген қалай құралады, соның құрылымын бәрін үйреткен болатын. Серік Қалиев ақын ағам осы Алматыға көшіп келгенде айтыс деген қалай болады, қалай қағысу керек. Алғашқы айтыстарда өз алдымызға жаңа айдалаға шауып халыққа ғана сөйлеп отыратын кезіміз болатын. Жоқ, сен қасында енді қарсыласың келіп отыр ғой, соны жауаптас, саған әзіл айтса сен әзілмен жауап бер. Сен психолог болу керексің, аудиторияны да жаңағы көңілін бағу керексің. Қай жерге сен барасың, мысалы Астанаға барасың, ол жерде мысалы элита
сен саяси тұрғыдан дайын болу керексің. Шымкентке барасың, ол жерде жаңағы өзіміз отырып шай ішейік дегенде қыз бен жігіт айтысы өте жақсы. Сөйтіп біз дайындап кәдімгі анандай қалап шығарды да ақынды. Бірақ осы күнге дейін мен сөйтіп ойлайтын, мені анам қинап ақын қылды деп. Шынтуайына келген, ол мен қанымда, мен жеті атамда, мен шежіремде бар нәрсе екен. Және оны қабылдаған сайын мен өзімде де айтады ғой, білмеймін, бір андай мистикалық жолым ашылып, күшті өзімде шабыт алып, сондай болып қаламын. Енді осылай мен айтысқа осылай келдім. Біреулердің құлағын атасы сыбырлап сөйтіп келген. Қазір көп сұхбаттарды көремін да, қазір енді интервью деген дамып кетті ғой. Соны ақындардың мен ойлайтын, мен ғана өстіп жаңағы тар жол тайғақ кешумен мен ғана келдім деп ойлайтын да, басқа ақындар бір анандай тума талант, бірден олар білді өзінің предназначениясын, мен ақын болып сөйтсе, бәрі сөйтіп шиықтаса да түсіне кірмеген айтыскер ақын болам деген, сол бәрі домбыра тартудан басталған, барлығын жаңа мектеппен айдап салған жарысқа, бірақ кейін сөйтіп өздері де қызығушылықтары оянып алып кеткен. Менің де сондай қызығушылығым оянып отыр ғой. Әйтпесе орта жолдан бәлкім тастап кетер едім, қызықпасам. Тут, мне кажется, между рэпом и айтысом, из того, что я выслушала, да, послушала, прямая связь – это вот момент импровизации, да? Ну, да. Негізі бізде, мысалы, енді рэп мәдениетінде, біздің үйде фристайл деген нәрсе бар, еркін стиль, батылдардың да түр-түрі болады. Батылды сол айтыс деп келтіруге болады негізінде. Алайда бәрібір айтыс кішкене басқа нәрсе. Маған негізі андай аса қатты ұнамайды жырауларды рэперлермен салыстырғанда, немесе айтысты бэтл рэппен салыстырғанда кішкене бәрібір бөлек нәрсе да бұл. Кішкене әртүрлі заттар. Неге десеңіз, өйткені мен үшін енді ақындық, айтыскерлік неғұрлым тереңірек нәрсе сияқты да. Тереңірек дүние, оның тарихы да бөлек, оның алып келе жатқан миссиясы да, жолы да бөлек нәрсе да. Ол шынымен де миссия. Жай ғана интертеймент емес та. Бибілхан әңгімесіне қарасаң, кәдімгідей андай арқасы бар адамдардың әңгімесі негізінде. Сол. Бірақ менде бір сұрақ бар негізі. Бізде мысалы рэпте мынандай внегласные правила бар, айтылмайтын бір заңдылық. Етістіктерге ұйқастау андай онша емес болып саналады. Мысалы, сондай зат айтыста бар ма? Мысалы, былай мынандай структура, андай кішкентай балалардікі бұл онша емес, андай онша бағаланбайды деген сияқты. Мынандай ұйқастар бұл да онша емес, кез келген адам істей алады деген сияқты. Иә, әрине. Сондай нәрсе болды. Бізде ол бар. Енді жаңағы етістіктерден бастадық қой, бәріміз келіп тұрмын, көріп тұрмын. Сосын ол суырып салғанда да, мысалы, кейде адам өз шабыты сол көңіл күйіне сай болып, өз сондай бір етістіктер келе береді ше. Сонымен енді қатты сынамаймыз. Бірақ өзі айтыста жүрген кезде, мысалы, бізде оқушылар, студенттер айтысы және жүрсін жүйріктер деп бөлінеді ғой. Соның әрбір деңгейлік өзі ұйқасынан, өлең құрылымынан байқалады. Және бізде өз алдыңғы қатар аға әпкелеріміздің, кейде бізде енді масқара бір сұмдық ақындар бар, неше түрлі реформа жасайды да өлеңде, ұйқасты қиындатып жүреді. Кейде тыңдап отырған халықтың өзі бүйтіп 5 минуттан кейін түсініп жатады да, ана шумақты айтқаннан кейін. Сондай сөз құрылымына, ұйқас жағынан бір тас түйін қылатын ақындарымыз бар әрине. Енді әркім өзінің шама шарқынша. Бірақ бір міндет жоқ. Бәрі сол сөзге қадалып қалсын деген. Өйткені аудитория әртүрлі қабылдайды да. Біреу жеңіл әзілмен өтеді, біреуден саяси жаңағы өлеңдер күтеді. Ұйқасқа қадалып қалған еш нәрсе жоқ, бірақ өлең құрылымын жағынан әрине ақындар бір-біріне қарап бой түзейді ғой. Біреу күшті шығарып жатса, сен келіп тұрмын, көріп тұрмын деп отырмайсың ғой. Бәрі талпынасын, бір әдемі теңеулерді іздеп, кітаптарды ақтарып, сөздік қорды жаңағы кеңейтіп. Бірақ өзі аудиторияда оның бәрі қабылдай бермейді кейде. Тым әдем болып кетсе де жалығып кетеді. Бәдіктеу, мысалы, бізде Жансая Мусина деген ақын апаларымыз деген ана төбеден түскендей ұрып сөйтіп айтысады ғой жігіттермен. Әзіл деген аямай, шымшып. Біреулер айтады да, бәдіктеу ғой деп. Бірақ
халыққа өтеді. Олар Жансаяны сол стильде қабылдайды да, әпкемізді. И өзіне жарасады. Дәл сол стильмен мен шықсам жараспайды деген сияқты. Вот сондай да. Әр кезде әр қалай. Ну, бізде де солай негізі. То есть кто-то больше на звучание, кто-то больше на текст, на то, на все. Бірақ не дегенмен мәтінмен жұмыс істейтін адамдардың негізі бір нәрсесі ортақ болу керек сияқты. Көзқарас өте кең болу керек. Сен бүкіл нәрседен хабарың бар болу керек. Мынадан да, анадан да. Әрдайым миыңда бір көп нәрселер өз бетімен араласып жүреді. Сол сені негізі кішкене шынайы әлемнен алшақтатып жібереді негізі. Өзіңнің бірдеңең болып жатады ана жақта. Өйткені мен үшін мәтін жазу ол сурет салумен бірдей сияқты да. Немесе пазл жинаумен бірдей сияқты, есеп шығарумен бірдей сияқты да. Өйткені құр жай ғана ұйқастай беру ол андай қатты қиын жұмыс емес. Механическая. Это механическая работа больше. Алайда бірдеңені жеткізіп адамның ішіндегі ой санасына әсер ету сол ең қиыны негізі. Біздің жұмыста да, сіздің жұмыста да деп ойлаймын. Өйткені былай қарасаң сөз ол құр сөз ғой, ал ол сөз сенің санаңа кіріп кеткен кезде ол бірдеңе өзгертіп тастау деген бұл уже магия негізі. Ол жай сөз емес. Ол қару болып кетеді. Тіпті жаңағы историяның өзінде екі адам айтысып аяғында ұтылса үйленіп кету деген сияқты нәрсе. Сөздің негізі үлкен құдіреті ғой. Конечно, конечно. Тем более в нашей культуре, да. Да, это очень сильно, на самом деле, это очень мощно. И такие штуки, это, ну, просто для меня это все равно где-то рядом, около с эзотерикой все эта штука. Ну, типа, потому что мне кажется, как только люди... ну, есть вот книга Харари про «Сапиенс». Там вот есть такая тема язык. Как только люди начали говорить, как только люди придумали язык, так сразу мы стремительно начали эволюционировать. То есть егер тіл болмаса, адамдар сөйлесіп білмесе, онда біз көп нәрсені, қазіргі мына микрофонның өзі тіл болмаса болмаушы еді деген сияқты. Адамның өзінің ойындағы нәрсесін былай бірінші ең алдымен сөз арқылы жеткізеді ғой. Одан кейін барып ол затқа айналады, тағы басқа деген сияқты. Коммуна құралады, ел құралады, тағы басқа. Сол сөздің негізгі күшін біз кейде ұмыт кетеміз, екінші планға қойып тастаймыз, қазір цифровизация заманында, тем более. И айтыс болсын, рэп болсын, жалпы музыка, кітап жазу. Мен үшін соның барлығы негізі бір айналада. Сол сөздің күшімен құралған заттар. Вот смотрите, когда ты сидишь и сочиняешь произведение, да, это один процесс, понятно, да, у тебя много черновиков, ты пишешь, да. Но мне, знаете, вот интересно понять вот феноменологию именно момента импровизации. Когда вот так вот сидишь, да, такое напряжение, да, будь то батл, будь то сцена, да, вот что приходит в голову? Вы допускаете, что иногда приходят, типа не самые умные мысли, например, вот, да? Именно вот в процессе импровизации все представляют напряжение как раз. На самом деле импровизировать в напряжении невозможно вообще. То есть если ты напрягся, все. То есть, ты просто доверяешь себе, да? Ты просто все отпускаешь. И знаете, что самое сложное на самом деле в людях, которые пишут, импровизируют, фристайлят и так далее, это сохранять честность. То есть если ты нечестный с самим собой, если ты себя не принимаешь до конца, тебе сложно импровизировать, тебе сложно, в принципе, что-то писать. Потому что на первых этапах, то есть на первых порах, когда ты, от себя говорю, занимаешься фристайлом, у тебя постоянно включается мозг. Типа, сен бірдеңе деп оқып атасың, айтып атасың, и сен миың тұрады да андай. Что я скажу следующее, что-то фигня да қалады. Или типа, сен өз-өзің тоқтатып тастайды. Былай болмайды. Мынау қате. Мынау ұйқас онша емес. А можно лучше. Тебя сейчас засмеют. Мынау ұят. Мынау былай кете береді да. И он тебя останавливает. И сен тоқтай бересің. А потом приходит момент, когда тебе пофиг.
сен ұялмайсың. Сен өз-өзіңнен ұялмайсың. Не боишься выглядеть тупым, не боишься выглядеть там каким-то постыдным, или еще что-то, или слишком заумным, и тағы бірдеңе. Содан кейін барып уже ашылып бастайсың. Это люди, которые умеют импровизировать, это максимально раскрепощенные люди. Это максимальное принятие. Поэтому ты на расслабоне. А как только ты начинаешь напрягаться, включается мозг, он тебе мешает, потому что он знает, как лучше, типа, да. Вот ты же... Потому что это все равно не будет так, как ты пишешь, когда ты импровизируешь. Пишешь ты в любом случае лучше. Вот. Но импровизируешь ты от души. Вот. Вы человек науки, у вас много мозгов. Вот. Очень... Это очень хорошо, как бы, да. В современном мире тем более мозги очень сильно ценятся. Но я отношу творческих людей все равно немного вот к мистическим всяким штукам, которые немного забыты. К интуиции, да? К интуиции там, и так далее. То есть, когда я говорю отключать мозг, я буквально имею в виду отключать мозг. То есть не думать, вот, пытаться не думать. И весь прикол в том, что, возможно, у нас это похоже. То есть, мозг у нас включен, наоборот, постоянно. То есть он постоянно какую-то штуку анализирует. Біз жүреміз там, машина өтіп баратады, у тебя инсайт какой-то. То есть там, сен бірдеңе көріп қалдың, у тебя инсайт, короче. Ты еще его берешь, сидишь и рифмуешь. Это очень такое привычка. Короче, просто это как дышать уже стало. Бірдеңе көресің, ұйқастай бересің, бірдеңе көресің, панчлайн өлесің, там, анау. И это же опыт, потом нарабатывается опыт. А когда дело доходит к самому делу, вот ты уже не думаешь, ты его в натуре отключаешь. И процесс сам идет. Ана опыттың барлығы шашылады. Өзімен өзі бүйтіп құрастырылады. Ты это не контролируешь вообще. То есть лично у меня бывает так, что я иногда текст пишу, особенно бывает с такими текстами, которые очень быстро выходят. То есть бывают моменты, когда ты прям сразу пишешь. Прям сразу. Келе береді. Ты в процессе не понимаешь, что ты пишешь. Ты даже не понимаешь... Тыңдап жатқан кезде сен түсінбейсің. Не жазып тастадым мен деп ойлап отырасың. 2-3 күн өтеді, сен ананы қорытасың. Нифига себе дейсің. И потом еще өмір сүресің. 5-6 жыл өтеді, обратно возвращаешься. Офигеть дейсің. Ну, типа, у тебя вот эта штука, вот эти инсайды обратно возвращаются, короче. Очень прикольно. Мы на один шаг от того, чтобы сейчас начать говорить о Боге. Иә. По сути, да. Жаңағы айтқан сөздері келісемін зактың. Адам уайымдаған сайын негізі суырып салу өте қиын деп. Негізі сахнада сондай да, сен қаншалықты өзің эмоцияңды игере алсаң, соншалықты өзіне де пайда да. Егер жаңағы арқаны кеңге салып, қарсыласқа да байланысты. Бізде бұлар өздері, мысалы, сіз жалғыз шығарсаңыз, бізде қасымыздағы адамға кейде тәуелді болып отырамыз, иә. Өйткені бізде айтыстың сәтті шығуына екі адамда бірдей жұмыс істейді. Кейде сондай бір қарсыласың күшті болса, өзіне де айтсын ұнап, сен еркін отырған кезде, сахнада бір өзің бір құтырып кетесің іштен, мынаны айтайсың, сосын ана жаңа кейде болады ғой, мынандай қорқыныштар, мына сөзді айтсам қазір ұнамай қалады, или қазылар сөгіп тастайды деген өзі бір айтыстар болады қарсыласыммен, на одной волне дейді ғой, сондай бір толқында болған кезде сен бәрін көрмейсің. Жаңағы қате айтудан қорықпайсың, шалыс басудан қорықпайсың. Нағыз мен ойлаймын да, суырып салмалық, енді ана поток дейді ғой, сол кезде келеді деп. Өйткені менде өзімде бір студент кезде айтыстар болды да, қатты уайымдап, бір білмеймін енді, ана соғысқа бара жатқандай, бір өмірімнің соңғы сынағы сияқты сөйтіп қорқып шыққан айтыстарда, мен мысалы бірінші күні бірыңғай 10 алып, нағыз ертең бірінші орын алады деп финалға қосып жүргенде мен шығып, жаңағы халықтың көзін көріп, қорқып, ешнәрсе дей алмаған кездерім де болды. Иә, енді анда қатардағы шумақтар айтып отырмын да, бірақ тағы бір нәрсе айтайын десем келмейді. Және біздің ақындардың да өзінің жақсы сөзі бар ғой, жақсы ойдың бәрі айтыстан кейін келеді деп. Сондай қап деп. Мен бүкіл айтыстан кейін бір аптам сондай мен өтеді ғой, қап бүйтіп айту керек еді. Неге бүйтіп айтпадым? Мен бүйтіп айтқанда да жарып кететін ем ғой деп. Сосын ашуланам ғой, неге жақсы ойдың бәрі үшін мен айтыстан кейін. Өйткені айтыстан кейін сен жаңағы айтыстың буымен жүресің да, ләззат алдың ғой, халықтан алдың, бәлкім айтысын жақсы шықты, жүлде алдың ба, сөйтіп рахаттанып жүресің да. Ана айтысынды қортасын, бүйтіп айтты, сөйтіп айтты, былай деу керек еді деп. Жазбада да
негізі бізде бір көп ақын ағаларымыз әпкелеріміз енді сырттан қараймын ғой кей кезде сахнада бір адам ойына келмейтін шумақтарды айтып жүреді. Мен кейде ойлаймын да мынау қандай өрес қандай деңгейде болу керек, осыны тіпті халықтың өзі жаңағыда мурашки по коже дейді ғой, халықтың өзі дүр сілкініп қалады да. Мен сол ойлаймын да бір толқында отырған кезде өзі кеп қалады деп. Өйткені кейде күнделікті ондай нәрсе келе бермейді, кейде жазбаға түсірсең де бір сондай шумақ шықпауы мүмкін да, бірақ ана халықтың қолдауымен адам өзі шабыттанған кезде сол негізі бәрі сондай бір мистикалық бір нәрсеге тіреледі ғой түбінде келіп. Иә, бірінші сөзінің құдіреті. Бізде айтыста мысалы мынандай кездер болды да, Есенқұл марқұм Жақыпбеков мен ұстазым өте атақты ақын ағамыз, сол кісі бір айтыста жаңағы Алматының айтысы көліктердің базары бір көліктен болады, бір ақынның ажалы деген бар еді да. Ол кезде айтыста сол көлік тігілетін неме келесі күні Оразалы Досбосынов қайтыс болып кетті. Енді бүйтіп байланыстырмай-ақ, бірақ енді байланыстырмайын десең де айтыста айтылып келесі күні мысалы Оразалы ағамыздың да ол деген қандай ақын болды әлі күнге дейін айтыстың тарихына. Сол кісі де мысалы сөз құдіреті ғой, әр айтысында жаңа Оразалының 30-ға жасым толмаған деген нәрселерді көп қолданатын теңеулерді. Мысалы 30-ға жасы жетпей ол кісі де дүниеден озды деген сияқты. Қазір жас ақындардан көремін да, бір кейде болады анандай, мен ертең менен сұхбат алады, осыған мен интервьюға барам, мен жұлдыз болам, мен сендерге дәлелдеймін деп отырған жас ақын айтыскер балалар бір жарық ете қалады. Шынымен интервьюда жүреді, бір сұхбатта жүреді. Мен ойлаймын да, негізі осы сөздің құдіреті, осыған адамдар да негізі қарапайым өмірде де сөзге өте абай болу керек. Өте абай болу керек. Жақсы сөйлеу керек. Жақсы сөз жармыз шынымен де. Өйткені менде бір заңдылық байқай бастадым. Негізі жазған нәрсең уақыт өте келе алдыңнан шығып бастайды. Шынымен де жаңағы айтып отқан сол 5-6 жылдан кейін қайттан сен жазған текстіңе қарасаң, ема деп отырасың. Мен бірақ оқығым келмейді. Мен бір 6-7 сыныптарда енді қатты ден қойдым ғой, ақын боламын деп. Сол кезде өз бәрі ата-әжелерім де қайтыс болып бір уақытта білмеймін, сондай бір депрессивный состояние болды ма. Қазір бір 10-15 жылдан кейін ана блокноттарды табамын ғой. О, жалған өмір, сондай да. Мен айтамын, Құдайым, мына 13 жасар қызда не деген? Жастайынан проблема не деген? Бұл депрессия не деген? Мына нерв жүйкесі шығарып кеткен деп ше, мен қайта қазіргі өлеңдерімді жазсам андай, мен неткен бақыттым деп ше. Жастайымнан өзі жас кезімде кәрі болған ба, керісінше болып жатыр ғой менде. Өзім күлкім келеді сондайларға. Аффирмацияға келе ма сондай бірдеңе негізі. Өйткені сен қайта-қайта айта бересің, қайта ойыңда миллион рет ойлап шығасың ол нәрсені. Одан кейін оқисың, одан кейін қайталай бересің. И хочешь ты программируешься. Мынандай нәрсе бар еще, wordplay, сөзбен ойнау деген нәрсе. Сөзбен ойнаудың негізі әсері өте мықты. Именно wordplayдің өзі болған кезде біз андай осыдан бір 5-6 жыл, 7 жыл бұрын жай ойнап жүрміз ғой енді. Халықтың бір назарын аударту үшін, одан бөлек бір ішіндегі бір таптаурындарды сындыру үшін тағы басқа деген сияқты сол сөздермен ойнап бастағанбыз. Көбінесе бізде боқтық сөздерді бір түрлі қабылдайды, ол дұрыс емес, қате, анау мынау деген сияқты. Сол үшін сәл ойнап бастадық. Құрттың ғой тағы деген сияқты. Құрттың ғой тағы дегенді қысқартып айтып. Тағы басқа сондай нәрселер. Былай қарасаң жай ғана сөз. Бірақ ол сені дәл сол сәтте негізі сенен бір эмоция алып шығады. Одан кейін ол мәңгі есіңде алып қалады ол нәрсе. Бүйтіп якорь болып. Америкада рэперлер негізі енді рэп бізге сол жақтан келді ғой. Олар ағылшын тілі қаншалықты примитивті болса да, примитивті деп айту енді қиын, бірақ қаншалықты жеңіл тіл болса да, оңай тіл болса да, өте күшті ойнап үйреніп алған негізі ол нәрсемен. Мысалы, ол жерде Lil Wayne деген рэпер бар. Lil Wayne'ның бір өте күшті строчкасы бар. Real G's walk in silence like lasagna деп ше. Айтады. Real G's walk in silence like lasagna. Нағыз G-лер үнсіздікте жүреді, лазанья сияқты дейді.
мега қомсыз әңгіме ғой негізі, бір түрлі әңгіме сияқты да. G деген это гангстерлар деген сөз. G это гангстер. Нағыз гангстерлар, яғни үндемей жүреді, олардың гангстер екенін ешкім білмейді деген сөз да. И лазаньяның не қатысы бар деп ойлайсың? То есть лазанья. При чем тут лазанья? Почему настоящий G ходит в тишине, находится в тишине, как лазанья? Өйткені лазанья деген сөз лазакния деп жазылады ғой. Бірақ біз G буквасын айтпаймыз да. Лазанья. И нағыз G көрінбейді, как в лазанье дейді, короче. И это очень такая прикольная строчка, которая сен миыңда қалқалады, и сен будешь крутить его постоянно, короче. И ол сен как бы бір, в принципе, осындай нәрселер сенің мышлениеңе әсер етеді. То есть сен жай ғана уже бір сөзді естіген кезде ар жағына ол сөздің мағынасын, екінші мағынасын істеп кетесің, ананы істеп кетесің, мынаны істеп кетесің, заттарға қарап отырасың да, оны бүйтіп қарайсың. И в целом негізінде жалпы мәтін жазу, текст жазу, сондай нәрселерге қызығу өте пайдалы. Жай сен онымен бір кәсіби тұрғыда айналысқың келмесе де, менің ойымша ол өте пайдалы нәрсе. Есть разные, условно, YouTube-каналы, Telegram-каналы, TikTok, там каналы, страницы и так далее, русскоязычные, например, которые вот просто доносят разные вещи, то есть разную музыку, разные релизы. Они подают и подают так, как это должно подаваться, как в ресторанах, грубо говоря. Вот. И ты, когда смотришь параллельно эти всякие видеоблоги, всякие вот эти программы и так далее, и параллельно слушаешь музыку, для тебя уже вся эта культура, музыка, айтес, текст и так далее, оно становится чем-то другим. У тебя немного другое восприятие появляется. Не просто как вот потребитель. Вот. Ты понимаешь, что ты из этого что-то берешь. Критика тоже жетіспейді. Бізде сарапшылар жоқ. Бізде хейтерлер ғана бар, бірақ сарапшылар жоқ. Да, профессиональный критикиня, да? Вот. Бізде жай ғана талдау жоқ, бір сөзбен айтқанда. Шығармашыл адам өзі бірдеңе шығарады, өз сонымен өмір сүреді. Адамдар барынша оны бағалайды. Одан кейін бағаланбай қалса, ол алады да өзінің бір жеткізгісі келген нәрсесін жеткізбейді. Ол адамдардың естігісі келген нәрсесін естіртіп бастайды. Мен үшін, мысалы, тот же самый айтыстың болсын, жыраулықтың болсын, тағы басқа нәрсенің жалғасы ретінде мен бірнеше артистерді көремін. Мысалы, Калифорния бар ғой, білесіздер ме? Пуэрто-Рикода қызғы бас кетеді деген өлеңді айтатын. Калифорния негізі жырау. Одан бөлек ол айтыскер ақын, суырып салма ақын, біраз айтыстарға қатысқан деген сияқты. И мәтіндеріне қарасаң, ол көрінеді. Ол кішкене басқаша жазады. Бірақ жастардың ойына қонымды қылып жазады. Яғни музыка жағынан, звучание жағынан, дыбыстауын. Дютонды гитар деген жігіт бар. Ол керісінше андай, қалай айтады? Дыбысталуды барынша қазақи дыбысталуды қазіргі уақытқа келтіреді. Алайда енді мәтіні сәл басқаша, ақындардың мәтініне келтіру енді қиындау. Дәл сол сияқты Аро деген жігіт бар. Солардың барлығы қазіргі уақытта негізі қазіргі бұрынғы мәдениетті қазіргі уақытқа сәйкестендіріп жатыр да. И өкінішке орай ондай нәрселер көп айтылмайды, көп талданбайды. Яғни параллельдер жүргізілмейді. Ешкім ол нәрсені аса қатты түсінгісі келмейді. Алайда біз егер де бір идентификация жайында әңгіме айтсақ, егер де біз жалпы біздің қоғамдық мәдени даму ретінде әңгіме айтатын болсақ, ол нәрселердің бәріне назар аударылу керек негізі. Есімізде қалу керек, YouTube-та қалу керек, тағы бір жерде қалу керек. Мысалы, мен айтыс жайында ақпараттар іздегім келді да, осындай кемес бұрын. Google-ға жаздым. Жай ғана айтыс деп. Не шығатынын көргім келді. Википедиядан шықты. Шығыс елдерінің көбісінде айтыс мәдениеті бар.
түркітілдес елдердің бәріне ортақ мәдениет. Одан бөлек Индияда бар деген сияқты сондай қысқа әңгімелер, және де әйгілі әртүрлі ақындардың аттары шықты, тағы басқа. Алайда жалпы айтыстың контексті жоқ ешқайда. Не үшін шықты, қайдан шықты, қалай дамыған жолы жоқ. Ну, знаешь, есть где. Я когда вот тоже попыталась порыться в истории, оно есть в книгах, в библиотеках, в книгах, которые, ну да, действительно, там в ограниченном количестве библиотеках лежат, но небольшие исследования они есть. Вот из того, что я вот там пишу, считается, что айтыс зародился, как мы его знаем, значит, считается, что когда Казахстан полностью вошел в состав Российской империи, на этом заканчивается традиция жырау, потому что традиция жырау, она всегда же как бы вместе с ханом, да? Поскольку фигура хана теряет свою политическую, культурную роль, соответственно, и теряет роль фигура и роль жырауа, да? И вместо этого появляется на сцену историческую выходит ахындар. И ахындар разные. То есть не все же ахындар айтыскер ахындар, да? Ахындар түр болады. Вот. Что там еще? Ну, вообще, да, это он недоисследован. Он исследует... То есть, как бы, все, что ты читаешь, это такая большая антология. Да. Кто был, что пел, в каких условиях пел. А вот о форме, о содержании и каких-то там интересах антропологических каких-то вот нюансов ты не найдешь. Да? Мен просто андай кішкене өкініп отырғаным, я как вот современный человек, который еще и с СДВГ, не умеет нормально читать и фокусироваться. По библиотекам я не хожу. И я считаю, что таких, как я, очень много. И таких людей, как мне интересно, вот, то есть мына нәрсенің бәрі маған қызық, и көп адамға да негізі қызық деп ойлаймын, алайда ақпарат жоқ. То есть ютубта ақпарат жоқ, қызықты ақпарат. Яғни менің тілімде маған жеткізетін, и плюс еще осы форматта, то есть маған ыңғайлы форматта жеткізетін ақпарат жоқ, и это грустно. То есть тиктокта да жоқ, инстада да жоқ. Ол жерде бар нәрселердің бәрі маған на самом деле ешқандай андай пайдалы нәрсе бермейді көбінесе. Ну да, каких-то фундаментальных исследований не хватает, вот, говоришь, да? Да, а беретін болса, то есть условно, я больше знаю о там условно квантовой механике, чем о нашей культуре. И это хреново, я считаю. Вот. Потому что на эту тему очень много всякого. Очень много. И я знаю также о культуре рэпа намного больше, чем о культуре айтыс. И это тоже очень плохо. Вот. И типа сейчас могут сказать, ну, изучай, раз тебе интересно, иди там в библиотеки и так далее, деген сияқты. И это мне тоже не нравится в наших, ну, некоторых людях. То есть, потому что я хочу донести суть проблемы. Типа, суть проблемы не в том, что мне это не сложно. Я если прям сильно захочу, я пойду и буду изучать. Но опять-таки я даже не понимаю, зачем мне это нужно. Вот. И сол сияқты, короче, ақпаратты бізге негізі барынша кең тарату керек. И адамдарға көбінесе кішкене болсын қызығушылығы бар адамдарға барынша бұл тек қана музыка, тек қана текст, тек қана айтыс емес. Ол кішкене бұдан да кеңірек нәрсе екенін жеткізу керек деп ойлаймын. Ну да, и существует мнение, что наша история, она вся такая политическая. То есть мы знаем Хангам болган, мы знаем про геополитические проблемы. Ну, например, как вот мой любимый философ говорит, например, ты когда-нибудь задавалась вопросом, как Алихан Бөкейханов, да, ну, условно, с Оренбурга ездил в Семипалатинск. Вот на чем? И ты думаешь, блин, а вот действительно, да, какие дороги были, а на чем он ездил, да? Бричка там у него была, там лошадь была или там, ну, что ездила, да? И вот таких нюансов исторических нам как бы не хватает. Не только в истории айтыса, а вообще в истории, историографии вообще, да. Что люди одевались, что они ели, да? На что они тратили свои Я когда вот сказал, как-то вот, был в Депсюс, тоже подкаст, я там озвучил свою мысль о том, что история – это самый скучный предмет вообще из всех. Когда я учился в школе, это был самый скучный предмет. И меня там захейтили за эти слова. То есть то, что я сказал, то, что я думаю. Вот. Но для меня это до сих пор факт. Это был максимально скучный предмет. Там были дофига букв и дофига цифр. Да. И я мелкий. То есть, типа, в 5-6 классе мне не до этого, я в футбол хочу играть. Ну, типа, такое. И
просто мне есть с чем сравнить. Из-за этого я могу так сказать. Потому что видел разные примеры в других как бы направлениях, да, как обучают там в других странах. То есть это не значит, что я их там боготворю и так далее. Просто есть хорошие примеры. Когда включают видео, например, какую-то документалку. То есть ты же ребенок, тебе нужно доносить по-другому. Тебе эти буквы ничего не значат. Вот. И у нас, к сожалению, вот все на этом уровне и осталось. То есть что с историей там, общей, что и с историей культуры, что и со всеми другими вещами. Вот. Буквы неинтересны. Интересны картинки. Например. И надо уметь сторителить, да? Да, в этом то есть отношении подавать просто. Жаксылык Сабитов, может, вы его слушаете? Вот как, я жду, когда он будет писать уже книги, но то, как он рассказывает про историю, это невероятно интересно. У него на Audiobook есть, по-моему, первый выпуск, где он рассказывает, значит, что у Чингисхана в юрте, условно говоря, приходит воин, по-моему, он был Конрад, и там, в общем, вся фабула такая, что Чингисхан отрубает голову этому воину, он говорит, что я могу сказать? Говорит, Конраду надо было следить за словами. То есть из таких вот, да, вот вещей, это, да. И ты думаешь, а я хочу покопать дальше, да? Да, это же из-за круто. чего конфликт был вот то это? Есть, да, то есть сама история очень интересна. Но то, как ее подают у нас, пока что не соответствует времени, вот, к сожалению. Бұл жағы жан бүкіл салада ақсандап тұрған сияқты, сол айтыс болсын, ән әлемі болсын, жаңағы композиторлық болсын, әншілерден де сұрасаң өздерін көп тарихи деректерді білмей жатады ғой. Кейде мысалы дәстүрлі әншілердің атауын білмеуі мүмкін, жас әншілер енді үлкен нелерге сын айтпай ақ қояйын. Бізде айтыста да сондай, мен ойлаймын да, бұл енді бірінші кеп қаржыландыруға тірелетін нәрсе да. Бізде мысалы қарапайым айтысты оқытатын оқу орны жоқ. Мысалы Шабытта ашылған бізде айтыс факультеті. Бірақ сол, мен қазір бар ма жоқ па нақты білмеймін, өйткені олар зданиясын көшіріп сондай болып айтып жатты да. Бірақ сол факультеттің өзінен 4 жылда өте көп жастар легі шықты. Жас айтыскер ақындар көптен бері мысалы айтыста қыз жоқ, жастар жоқ деп жүрген еді, сол факультет ашылған кезде кәдімгідей байқалады екен ол. Өздерінің айтыстары болып, ондай нәрсе керек екен. Бірақ жаңағы бізде айтысты жеткізіп жатқан ақын ағаларымыз да бар. Керемет кітаптар жазап, айтысқа талдау жасап, қызықты еңбектері өте бағалы, бірақ білмеймін, сол бір айтыстың аудиториясынан аспай жатады. Кішкентай ғана бір. Өзі айтысқа қызығатын бір топ Қазақстан бар. Өзі бір шағын мемлекет, соның ішінде мен білмеймін неге бұл насихат жағы. Жалпы енді насихатта негізі әр үйден басталады ғой. Мысалы, маған ешкім кітап оқы деген жоқ. Мен анам кітап оқитын күндіз-түні, содан көріп бізде кітап оқыдық. Мен бір теледидардан керемет күйшілерді көріп, домбыраны үйренгім келген жоқ. Ондай насихатты көрмеген. Мен үйде әкем домбыра ойнайтын таңнан кешке дейін, жексенбі, сенбі күндері демалатын, ән айтатын. Мен сол кісіге қарап, мен арманым болатын. Құдай-ау, мен де өстіп ана домбыра бір қасиетті болып саналатын да, абайдың 150 жылдығынан ғой. Кілемнің үстіне іліп қояды қабырғаға, оған тисең жанын шығарады деген сияқты. Қорқатын ек, саусағымыздың ұшымен ұстатса бізге ананы тыңғырлатып мәз болатын ек. Сосын Құдай-ау, мен де өссем осылай әкем сияқты арқаны кеңге салып рахаттанып ән айтатын дейтін арманмен жүрдік та, сөйтіп қалай музыкалық мектепті бітіріп шыққанымызды білмей қалдық деген сияқты. Сырттан мен өзіме, жеке өз басыма маған сырттан насихат болмапты. Өйткені мен өзім сол кезде Алла Пугачева мен Филипп Киркоровты тыңдап жүрген баламын. Маған тікелей насихат үйдің ішінен болды. Мен қанша орыс мектебінде оқысам да, қазақ тілін білмесем де, шорқақ болсам да, мысалы мен ағам ойнап жүріп айтатын, сен қазір тұр, мен қазір хабар алып келемін деп. Мен хабар, настолько мен қазақ тілін нашар екенін қазір таңғаламын сол кезде. Орыс мектебінде мен хабар деген бір жейтін нәрсе деп күтіп тұрмын ғой қазір. Сол кезде біз сондай қой, үйге бала кезде кіріп шықсақ нанға май жағып нәрсе сонда күтіп тұрғанда ол жаңалығын бөлісіп жатқан, мен таң қалдым ғой, хабар қайда деп. Сондай қазақ тілі деңгеймен жүріп, мен айтысқа қызығып кеткенім, сосын мынандай бір қызық бар да.
мен өзім 7-ші сыныпқа келгенде енді айтысқа шығып жүрмін, дәстүрлі әнге қатты қызыға бастадым. Дәстүрлі ән, бізде 4 мектеп бар ғой, мен батыс мектебіне қызығамын. Құрманғазы консерваториясына барамын, терме жыр үйренемін. Батыс мектебінен кім сабақ береді? Тек солардың есігін қағып. Олар да таңғалады да, негізі әр адам өзінің шыққан жағын, жаңағы ән термелерін үйренген дұрыс, өйткені табиғатына сай. Сен Жетісуда өстің ба, Жетісудың әндерін айт, ол табиғат деп. Бірақ маған батыс ұнайды. Мен түсінбеймін. Олар да күледі, сен батысқа деген, батысқа барып көрмегенмін ғой мен. Туысым бар ма, нағашым бар ма, бір құда жегжатым бар ма? Жоқ, ондай ешкім жоқ, сөйтіп қызғам. Ақыры сол батыс мектебінің жаңа Ғарифолла Мұхит аталарымыздың әндерін үйреніп, мен үйде ойнап отырған кезде мен анам кіріп қалды, айтты: "Мен саған осы әндерді мен жақсы көретінім, саған аяғым ауыр кезде мен пластинкадан осын күндіз-түні тыңдайтынмын" дейді. Мен қатты таңғалғам ғой. Әйел адам жүкті кезде осындай сыртқы әсердің, тіпті баланың, ана айтады ғой, жатыр ішінде жатқанда, ол өз насихатты. Сен қай тілде сөйлегенін, не тыңдағанын, сен кімдермен араласқан, қандай кино көрген, қандай подкаст тыңдаған, бәрі ол уже баланың санасын қалыптастырады екен. Мен насихатым солай болған. Мен өзім жатырдан басталған ойлаймын ғой. Сондай ұлттық насихат болған екен маған үйдің ішінен. Мен айтамын ғой, мен айтыстан алыс болдым, анау болдым. Мен нағашыларым бәрі домбыра тартады, ән айтады. Отырыстың бәрі домбырасыз, әнсіз өтпейді. Жаңағы өз ақыны да бар, күйшісі де бар. Енді мен өнерге жақын болмай, жаңа ұлттық өнерге мен жақын болмай, басқа кім жақын болу керек деген сияқты. Бірақ сондай бір қазір енді цифрализацияға заман ғой, бәлкім біз ілесе алмай жатырмыз ба осы айтыс тарапынан. Жаңада айтып отыр ғой, көп ақпаратты таба алмадым деп. Өкінішке орай шынымен солай. Мысалы, тіпті бізде ақындар, жыршы, термешілер одағы бар, бірақ енді сайтын жүргізетін адам таппай жатыр. Жүрсін аған өз кейде ренжіп айтады да, сайт. Оны енді бәрін түптеп келгенде, ол да қаржыға тіреледі. Мысалы, саған біреу мына жақтан жақсы айлық алып отырса, сен енді жоқ, мен жаңа аман борышты орындауым керекпін деп 50 000 айлыққа, енді ол күлкілі айлық та, бірақ ондай айлықтар әлі бар. Жаңа Қазақстанда жүрсек те, айлықтарымыз ескі әлі. Сол өкінішке қарай бізде реальностьпен келіп сталкиваться. Мысалы, қазір ұстаздарға деген тренд, бәрі ұстаз бола бастады ғой қайтадан. Осы кезінде ұмытылып бара жатқан адам деген қой, мұғалім деген, ми ашу деген жұмыс деп барғысы келмейтін. Қазір енді мотивация ретінде айлық табысты көбейтті да. Енді ол да біреулер сөгеді ғой, ағай мен сығайдың бәрі мұғалім болып жатыр, баламыз қалай оқытылып шығады деп. Енді ол да бір кішігірім қадамдар ғой, көш бара-бара түзеледі деп ойлаймын. Жаңағы мектепте де бүкіл ұстаздарымыз кілем бәрі керемет болған жоқ қой кезінде, айлықтар төмен болса да. Бірақ ішінде бір жаңағы суырылып шыққан, есте қатты қылған мұғалімдер бар. Мысалы, сендерде тарих қызық емес болса, бізде тарих қызық болды деген сияқты. Өйткені оны бізге жеткізе алды да ұстазымыз. Бізде әдебиет сабағынан Гүлжамиля деген апайым берген өмір бақи есімде алып кетті. Өйткені жаңағы кез келген шығарманы талдаған кезде, мысалы, Мұхтар Әуезовтің шығармаларын оқытатында бір адамның ойына келмейтін сұрақтарды қоятын. Сосын, ал сен қате тауып көрші осы бөлімінен деп ше. Сөйтіп үйге сондай бір үлкен сұрақ белгісімен қайтатын ек та. Сосын әр қайсымыздың пікірімізді тыңдайтын. Бізге бір сондай сұхбаттасу сақпақтарда баланың жаңа махаббатын, қызығушылығын ашатын, жаңағы өз Зак айтқанда бізде беттен қағып тастау деген нәрсе бар. Онда шоққа шығара алмаймыз. Жаңа бізге тұқыммен бүкіл жақсы қасиеттер берілгенмен жаман қасиеттер де беріледі да. Бізде қазақтар көп мақтанып айтады ғой, жаңа ата-бабаларымыз әнші күйші болған, бірақ сол жаңа пасықтық, кер тартпа деген қасиеттерде де бізде де бар. Кейде өзіміздің ішімізде де оянып кетеді. Қазақша сөйлей алмай жатса сөгіп жүретініміз бар. Кейде мынаған не жоқ деп. Мысалы, мені сөгет, ыңды айта алмайсың деп. Енді мен букварь оқығам ғой, маған бүкіл айтыста көп басында тесетін ыңды, кейбір ақын ағаларым қорғап алатын, ыңды айта алмайтын Бибігүл жақсы, дымды айта алмайтын депутат көкелерден деп ше. Ой, қарап тұрсаң шын ғой. Сол бір ыңға тіреліп қалған еш нәрсе жоқ қой. Ыңды айта алмасам да басқа маған көп, мысалы, қазір 5, 6, 7 оқиды балалар жазады. Мен өзім ойламаған жерде маған сөйтіп жазады да, сіздің айтысыңызды көріп, айтысқа деген қызығушылығымыз ашылды.
жарыстарға қатысып жүрміз деп. Бұрын мен мән бермейтінмін, қазір мен түсінемін де, ол қандай шынымен бір адамның санасына сөйтіп әсер беру, ол өмірде сол арқылы жолын таңдап кетсе, ол күшті ғой деп. Сонда бір айтысымды көріп сондай болса, дұрыс жолда келе жатыр екен. Сол сияқты ғой, ол кезде мен бетін қағып тастауыма да болады, қой айналайын, ақын шықпайды сенен. Өйткені өлеңдерін жібереді, кейде көресің ұйқастары мүлдем келмейді. Мына керемет деп қоясың, кейбір ұйқасын сен маған жібер, өңдеп берем деп жазасың. Мен көп өзім ақын сіңлілерім бар қазір. Жаңағы әпке қарап жерін істесе ұйқастарын түзеп, сенен күшті ақын жоқ. Сен кереметсің деп, бірақ солар қазір оқушылар айтысында топ жарып жүр. Бізде кейде сондай бір қолдау жетпей жатады. Мен өзіме сондай қолдау жетіспеген. Өйткені мен түскен айтыстың қазаны ол қайнап жатқан кез еді. Клейн мықтылардың ортасы, бәсекелестік өте қатты. Кейде бір қателік те кешірілмей кететін кездер болады, енді сөзден кеткен. Сондай сияқты ғой. Осындай бір қолдау жетіспей жатады. Біреу қазақша дұрыс сөйлей алмасақ та күлеміз сыртынан. Одан кейін жаңағы даму туралы да айту енді күлкілі да. Бірінші сол нәрселерден арылу керек сияқты, бізге сол кезде дамый бастайды. Жаңағы айтысты неге зерттемейді, жаңағы ұлттық киіміміз, тіпті біз ұлттық тағамдарымыздың көп атауларын білмейміз. Және ол бір ешкімге керек емес нәрсе сияқты. Бір манты палауымыз алдымызда тұрса болды мәз біз ше. Өзіміз де айтуымыз мүмкін. Қазір мысалы подкастта өзіміз айтып отырмыз, сол жетіспейді деп. Бірақ сондай бір кітап алдыма түссе, мен де сырт тастауым шайнала миымды ашытпай басқа шаруам жоқ па деп, мен де оны оқымай кетуім мүмкін. Негізі осындай нәрселер түптеп келгенде өзіміздің кішігірім қадамдардан сондай бір қоғам қалыптасатын сияқты. Жаңағы киім дейміз, мен мысалы қанша ұлттық киім тіктіріп жатырмын ғой. Мен өзім бүйтіп кейде ой өрнекке зер салып мән бермейді екенмін. Қайта мен ұстазым жаңағы тігінші, сол кісі айтып отырады да, мынау қошқар мүйіз, мынау ойы салынбайды қыз балаға, мынау келіншекке салынады деп сөйтіп айналамыздан естіп қаламыз да. Ол өйткені күнделікті тіршілікте керек емес нәрсе ғой бізге. Жоқ, ол керек емес болғанда, мен ойымша былай сияқты, өзім жеке ойым. Біріншіден, енді көп нәрсе сенің санаң жалпы негізі кішкентай кезінде қалыптасады ғой. Бір 12-13 жасқа дейін. Одан кейін сен тұлға болып бастайсың. Саған өзгеру кішкене қиындау болады. Әр мүшел жас сайын саған өзгеру қиындау болады негізі. Сондықтан да өзімнің жеке ойым, қайтадан айтып айтамын. Ақпаратты жеткізген кезде бізде нақты сол жас аралықтағы адамдармен жұмыс жоқ. Яғни маған қазіргі уақытта тіпті 28 жастың өзінде бір өзімнің жұмыстарымнан бөлек басқа нәрсеге қызығу өте қиын. Өйткені уақыт жетпейді. Мен өзіме уақыт жетпейді қазіргі уақытта. Сондықтан да маған қазір бірдеңе айтатын болсам да, мен қазір иә деп қабылдап бір 5-6 күннен кейін ұмытып кетуім мүмкін. Алайда мен егерде кішкентай кезімде болсам, 13-14 жасымда, менде оған уақыт та көбірек, энергия да жетеді. Бірақ алайда әлемді қабылдауым бөлек. Қазіргіден қарағанда. Сол үшін бізде тек қана сол бір үлкен тесік бар, жабылмаған, жастармен жұмыс деген. Егерде сол нәрсені қолға алатын болсақ, жалпы қоғам ретінде, жалпы мемлекет ретінде тағы басқа деген сияқты, тіпті айтыстың өзін анимациялық тұрғыда бірдеңе қылып жеткізу деген сияқты. Оның өмірге қажеті жоқ емес, оның бізге жай ғана концепциясын жеткізіп үлгермеген. Бізге жетіп үлгермеді ол нәрсе. Оның құндылығы, жай ғана құндылығы, қажеттіліктен бұрын құндылығы. Ол қаншалық сен өмірінде қажет емес, оны сен өзің ертең шешесің. Алайда оның құндылығы бәрібір бар. Біздің мәдениеттің. Сол үшін, мысалы, айтыстың жалпы айтыстың өзі жайында білу, ақындарды тану, белгілі бір өлеңдерді жатқа білу, бәлкім белгілі бір өлеңдерді жай ғана тыңдау деген сияқты нәрсе кішкентай баланың көзқарасына әсер етеді. Бұл өмірді қабылдауына әсер етеді. Тек қана айтыс емес, жалпы бізге қатысты нәрселер. Сол кезде өсе келе ода идентификациямен проблема болмайды. Мына жаққа бүйтіп лақтырмайды оны. Қазіргі уақытта көбінде сондай проблема бар. Және ол проблема ары қарай дами береді. Өйткені интернет дами берген сайын
идентификация да жойыла береді. Қазіргі уақытта қазақ тілінің менің ойымша жалпы айтыс болсын, ақындық болсын, музыка болсын, қазақ тілінде жасалатын жалпы контенттердің барлығы өте маңызды рөл атқарып жатыр ғой. Алайда қазақ тілінің менің ойымша қазіргі бір үлкен мәселесі бар. Көбінесе қазір қазақ тілін жетік білмейтін адамдарға кішкене қысым көрсететін бар. Одан бөлек оны бір үлкен проблемаға айналдыру арқылы адамдарды қазір бөліп жатыр. Таза қазақша сөйлейтін, шала қазақша сөйлейтін, қазақша білмейтін деген сияқты. Және таза қазақша сөйлейтін адамдардың арасында андай жабықтық пайда болып жатыр. Ол кішкене қате деп ойлаймын. Біз өнер тасушы ретінде, мәдениет тасушы ретінде бізге жабық болу жалпы ол өте қате ұғым. Біз ашық болу керекпіз әрдайым. Алайда ол тек қана бізге емес, көпшілікке де қатысты болу керек деп ойлаймын. Өйткені егер де біз жабыла беретін болсақ, біз қазіргі этапта қазақ тілі ретінде, сана ретінде жабылуға мүлде дайын емеспіз. Яғни бізде ешқандай өзіндік бірегей ешқандай контент жоқ, продукт жоқ, ештеңе шығарып жатқан жоқпыз халық ретінде. Made in Қазақстан деген нәрсе бізде аз өте. Және жалпы әлемдік мәдениетпен, әлемдік тенденциямен, трендпен біз бірге келе жатқан жоқпыз. Сондықтан да егер де біз қазір басқа тілдердің барлығынан жабылып тек қана қазақ тілін ғана зерттеу керекпіз болды десек, онда біз артқа кетіп қаламыз. Менің ойымша. Және ол кейін мынандай проблемаға алып келуі мүмкін. Яғни қазақ тілі тек қана ішкі мәдениеттің тілі ғана, ал жалпы әлемдік бір жұмыстарды істеуге, тағы басқа нәрсе перспективада жұмыс істеуге ол келмейді. Сол үшін саған не ағылшынша, не орысша, не қытайша үйрену керек болады. Болып қалуы мүмкін. Егер де қазіргі уақытта біз ашылып, өзара дұрыс араласып, бір ортақ балансқа келіп, қазақ тілінде әртүрлі контенттер шығарып, және жас балаларды, жас буынды осы тілде қазіргі әлемге дайындамасақ. Біз өкінішке қарай қазіргі әлемге өз тілімізде балаларды дайындай алмай жатырмыз. Сол үшін мысалы жаңағы оюлардың әңгімесі. Жақында бір Луи Виттон ба немесе тағы есімде жоқ, Луи Виттон киіз үйді өздерінің концепциясына кіргізді. Мысалы жалпы әлемдік неде, әлемдік қазіргі тарихта, мәдениет тарихында модернизм бар, постмодернизм бар, метамодернизмға өтіп бара жатырмыз. Алайда қазақ тілінде модернизмді, постмодернизмді, мета тем более жоқ. Мен ойымша ол этаптарды біз өзіміздің тілімізде де өту керекпіз. Яғни тілімізде де, мәдениетімізде де, мысалы киімге келетін болсақ, ою деген сияқты да, оюдың өзі қандай бола алады қазіргі уақытта. Мысалы менде бір ой болған, жай ғана мысалы жейде немесе кез келген киім, мына жерге бір кішкентай ою қою, одан кейін сыртынан скотч жапсырып салу. Андай сұр скотч болады ғой, скотч жапсырып қою. Бұның мағынасы мен үшін ол саған жапсырылған қазақилық деген сөз. Өйткені бір сәтте андай қазақи болу мода болып кетті, тренд болып кетті да, алайда аяғына дейін түсінігі жоқ, тек қана бер жағында болды. Сол сияқты жеткізгім келіп отырғаны, концепция мен құндылық жетпей жатыр бізге. Яғни бізде андай түсінік бар, мынау ұлдарға болады, мынау қыздарға болмайды деген сияқты. Мынау мына жақтікі, мынау мына жақтікі деген сияқты. Алайда неге деген сұраққа ешкім жауап бермейді. Андай сияқты үйге қарай жүгірме, табалдырықты керме, неге десең болмайды. Болды. Сол сияқты да бүкіл қазақ мәдениеті де, бүкіл жаңағы біздің тарихта осы әңгімемен келіп шектеліп қалады. Болмайды. Немесе солай дұрыс деген сияқты. Қарапайым түсіндіру жоқ. Мысалы, мен жақында ғана білдім, беташардың несі жайында, беташардың мағынасы жайында. Яғни не үшін беташар керек деген жерде Unknown Қазақ деген бір өте күшті ұйым бар. Олар
альтернативті тұрғыда біздің тарихты зерттеп бізге береді, өте қызықты болып. Сол жерде беташар жайында жазылған. Беташар жайында бүйтіп айтады, яғни қызды үйден алып кететін кезде оның жаңағы бетін жабады, өлген сияқты қылып, сол үйдің аруақтары оны жіберсін деп. Одан кейін жаңа үйге алып келген кезде бетін ашады, сол жердің аруақтары оны қабылдасын деп, ол қайттан жаңадан туған сияқты болады, сол үйдің қызы болып кетеді деген сияқты. Мен үшін бұл өте қызық нәрсе, мысалы. Алайда мен ондай затты көп жерде естімеймін. Қазіргі уақытта маған жетіп жатыр деген сияқты да. И бұл как раз таки құндылық. Бұның пайдасы бар ма, жоқ па, білмеймін. Алайда бұның құны бар. Енді маған беташардың құны бар. Оған дейін ол не үшін екен, мен түсінбей жүрдім. Сол сияқты көп нәрсе бізде солай. Ну, в целом, мне кажется, вот это вот пару лет назад я тоже обо всем этом переживала, вот о языке, об обычаях, о традициях. А сейчас мне кажется, что нам нужно вот просто жить. Просто наша принадлежность этой территории, наш ежедневный быт, какие-то традиции, какие-то обычаи, они рождаются естественным образом. Потому что казахи там 13, 14, 15 веков, эти традиции, они как бы их не изобретали. Традиции и обычаи служат чем-то, будь то каким-то психологическим целям, да, будь то они тебя ориентируют в мире, потому что быть в мире очень сложно. И традиция, она тебя как бы пригвождает к этому месту, да, к этому обществу, то есть она чему-то служит. И сегодня все время рефлексировать о том, что вот как было тогда, вот и нам нужно... Оно лишено смысла. Это все курьезно. Это все нужно знать любому культурному человеку, да, эти все вещи нужно знать. Но вот пытаться их возродить, я не знаю, насколько это жизнеспособная идея, что-либо возрождать сегодня. Осы жайлы мен ойлаймын да, негізі кез келген балаға, жаңа айттық қой, бізде мысалы 3-4 жастағы балаға контент жоқ деп ше, мен өзім 2 баланың анасымын, мен балам 5-те. Тіпті кітап алайын десем, қазір кітап жоқ таңдау. Қазақ тілінде балаға қызықты анимациямен бір не ол қатты бір комикс сияқты болып кететін нәрсе адам түсінбейтін. Ол түсінбейді. Немесе ол тым қызықтысыз. Соның ортасында бір, мысалы кезінде балапан телеарнасы бір кезде бір шоқтығы биік арна болып, балалардың бәрі балапан көріп кетіп, күшті қаржыландыру жасалып, неше түрлі шетелдің мультфильмдер қазақшаға аударылып, балалар осы балапан деген номер 1 арна болып кетті ғой. Сол сияқты қазір жоқ балапан. Мен білмеймін, балапан көріп отырмын, балапандарды көріп жүрген жоқпын деген сияқты. Сол, мысалы кезінде Балдырған деген журнал шығатын балалардың ішінде айтыстың өзі, мысалы, адам айтыс қана емес, баланы адам айтысымен қызықтыра алмайсың ғой 3-4 жасама. Орман мен ағаштың айтысы, сәбіз бен қызанақтың айтысы, жаңағы мен күштімін, менде сы дәрумені бар деген сияқты ұйқастырып ішіне жаңбыр мен дауылдың жаңағы айтысы деген сияқты қызықты нәрселер болатын. Осы эксперимент бізде Ерженіс деген ақын ағамыз бар. Сол кісі ол өзі математикта балаларға есепті оңай жеткізу жолы ретінде жаңа ұйқаспен өлеңмен береді. Сосын мысалы санамақ дегендерді тез жатталу формасы ретінде бізде шығарып жатқан ақындар бар. Ол жаңағы енді таралу жағына ақсандап жатыр, бірақ ондай нәрсе істеп эксперимент жасап, ол сәтті болып жатқан көріп жатырмыз. Негізі сол нәрсе бізге жетіспейді, және осы мысалы дәстүрлерді енді бәрі, мен ойлаймын да, оның бәрі жаңарған дұрыс та, жаңағы ол келін болып кіресің, кебін болып шығасың деген әңгімеден. Оның бәрі кейбір дәстүрлерді оқып отырсам, мағынасы қорқынышты да. Оның бәрі заманға сай өзгеріп, жаңа реинкарнациядан өту керек сияқты. Бірақ мен жеке пікірім, баланы осы кезінде бізде айтыста да осы 3 тұғырлы тіл саясаты қатты көтерілгенде, яғни балаларды мектеп кезінен бастап, 1-ші сыныптан бастап ағылшын, жаңа орыс, қазақ тілі бірдей оқытылсын деп, мен өзім сонда 2 тілді жаңа саясаттың құрбаны болғанымен маған ол қатты қиын болды да. Мен ойлаймын, қазір бастауыштан бастап балалыққа жаңа өзінің идентификациясын білу үшін барынша осы қазақи құндылықтар, біз өзіміз ата-ана ретінде мысалы мен өрнек бар, шет жағасын көрсет, бала ондайға қызығады. Мен балам күніне 150 рет бұл не деген сұрақ қояды, мен оған оюды қосылсам тағы 50 сұрақ қосылайын деп тұр ғой. Сондай сияқты балаға осы бір тұлғалық стержень сияқты құю керек. Мен бір жақсы мықты кәсіпкермен сөйлесіп отырған кезде осы қазір суицид бізде өз-өзіне қол жұмсау жағынан өте жоғары статистика ғой бізде. Неге деп сұрақ қойғанда маған жақсы жауап айтты. Себебі
осы міне тұлғалық бізге рух жетіспейді деп. Неге ата әженің тәлімін көрген, ауылда өскен, ұлттық осындай бір құндылықтарды бала кезінде бойына сіңіре алған бала бір төбе жоғары тұрады дейді да. Асфальтта өскен баладан. Енді ешкімді бүйтіп келіп, бірақ ол жаңағы рухани тұрғыда келгенде бәрібір ол бала бір өзін қанатты сезінеді да. Ол рас. Мен өзім де ата әженің тәрбиесін көргем. Кейде мысалы жаңа Закта айтып жатыр ғой, қазір жаңа жапсырынды ою деген шынымен ондай нәрсе бар да, бір сәнге айналды да. Жаңағы қазақша немен не киіп, мен ойлаймын да, бір кейде балалық шағында соны құндылықтарды ала алмаған балаларда, олар мысалы 17-18 жасқа келгенде олар саналы түрде осыған қызығып жатыр. Яғни оларда үлкен бір шұңқыр бар да, бала кезбен осыған дейін. Сол ана дейді ғой, дыра дейді ғой, сол шұңқырды олар барынша толтырғысы келеді да. Ол әлі де кеш емес, бірақ ол негізі бала кезінде саналы түрде бүйтіп құйылған нәрсе, ол мәңгілік сенде, ол біздің ұлттық код қой, қанымызда бар нәрсе, сен одан қанша қашқанмен ол бәрі сен тартып тұрады. Сол бала кезде жаңағы бәрін губка сияқты сіңіріп тұрған кезде балаға беру керек сияқты. Сол үшін қазір жаңағы контентті да барынша, иллюстрация дейміз, анимация дейміз, айтыста өліп жатыр демей, оны жаңағы мысалы шоу айтыс жасап, айтыс деген негізі шоу ғой. Әншілермен де коллаборация жасап бізде шоу айтыстар болған, жұлдыздар айтысады деген. Ол деген масқара рейтингтер берген керемет ше. Қаншама халық, мен орыс мектебінде оқыған класстастарым жазған болатын. Біз өмірі жаңа сен айтыс дегенді, айтысқа шығып жатсың дегенде қарамайтын едік, сен жұлдыздар айтысады деп сен көрдік. Оказывается, это классная штука айтыс деп ше. Енді сәл де болса қызығушылық оянып жатыр да. Сондай коллаборациялармен негізі болады екен, жандандыруға, жаңа өмір сыйлауға. Бізге соны маркетинговый ход дейміз ба, сондай бір пиар-менеджерлар жетіспей жатыр. Андай да, насчет вот возрождения и так далее, мен согласен. То есть копаться там и так далее уже поздно. То есть уже уақыт өтіп кетті, окей. Алайда бар нәрсеміз бар да, сол барымызды келтіру керек. То есть мысалы бренд бола алатын зат көп та бізде. То есть ең қиыны мынандай, мен қазақ бола тұра шетелге шығам, условно бір Европаға барайын, тағы басқаға барайын, мен өзімді әлемнің бөлігі ретінде сезіне алмаймын. Мына әлемнің бөлігімін деп сезіне алмаймын. Мен бір жерде мен шеттемін, жоқпын мен негізі. Тереземіз тең емес. Мен Дубайға барғанда арабпен сөйлесіп отқанда тереземіз тең емес. Мен түсініп тұрамын. Французбен сөйлескенде екеуміз тең емеспіз. Мен де оны түсініп тұрамын. Мәдени тұрғыда, интеллектуалды тұрғыда, бұл әлемді сезу жайында, тағы басқа жайында. Они больше информированы или что? Да, они больше живут. Больше живут в реальности. То есть мы живем... они живут здесь и сейчас. Они здесь и сейчас. А мы где-то там. Или где-то там в мечтаниях. Но мы не здесь. Шығармашылық адамға тән не ғой? И не да. Толғаныс. То есть условно даже Қазақстанда мен Прадаға кірейін, например, да? Мен Прадаға кіргенде автоматически орысша сөйлесемін, например, қазақша сөйлеспеймін. Өйткені қазақ тілі енбеген Прадаға. То есть high fashionда жоқ қазақ тілі. Тағы басқа жерде там условно поп индустрияда әзірге жоқ қазақ тілі. Сен болу керек деп ойлайсың, high fashionда? Болу тиіс деп ойлаймын. Өйткені мынандай нәрсе да, бренд дегенде мысалы, біздің әлеммен бөлісетін нәрсеміз болу керек. Бұл әлеммен бірге болу үшін біз тек қана алу емес, біз беруіміз де керек. Берген кезде мысалы жапондарда икигай бар. Бізге беріп атқан нәрсесі, одан бөлек тағы кайдзен бар деген сияқты. Олардың философиясы, олардың білімі, алайда бизнесте тағы басқа нәрседе көбісіне ортақ үйлесетін дүние болып келеді. Сол сияқты бізде жеті ата бар. Жеті ата бренд болып кете алатын нәрсе. Негізі. Егер де біз оның структурасымен құндылығын бере алсақ. Дәл сол сияқты айтыста бренд болып кете алатын нәрсе. Бұл біздің идентификация, біздің құндылығы бар нәрсе, онымен әлеммен бөлісуге болады. Тағы басқа сол сияқты мен сенімдімін, бізде бөлісетін нәрсе көп екеніне. Тіпті жақында
осыдан 1-2 жыл бұрын ғана сандық ресторан ашылған кезде ішінде тек қана қазақи тағамдар бар, иә. Мен таңғалып қалдым, бізде осындай тамақтар бар екеніне. Қазан жаппа, юқашар деген сияқты басқа нәрселер. Ол да бренд болып кетіп алатын нәрсе. Француздар бақа жейді деген сияқты әңгіме бар ғой, мысалы. Сол сияқты біз ат жейміз деген нәрсе, ол да бренд болып кетіп алатын нәрсе. Алайда біз кейбір өзіміздің нәрселерімізден, өзіміздің жаңағы ерекшеліктерімізден біресе ұяламыз, біресе керісінше ол нәрсені бір тым биікке қойып тастаймыз, тым андай қасиетті қылып тастаймыз, тиісуге болмайтын қылып тастаймыз. Ортасы жоқ. Сол үшін ол ертең не әлемге тарамайды, не өзара тарамай кетеді, ұмытылады. Жоқ болып кетеді деп ойлаймын. Любая вещь, которая забывается или которая отмирает, тому есть естественные причины, и этому не надо противиться. Но это дело не в том, чтобы противиться их смерти. И ностальгировать тоже не надо, мне кажется. Дело в том, что и существует проблема самоидентификации у нас. Да, вот. Да. И я к тому, что есть решение этому. Есть возрождать решение. старое. Не возрождать старое. То, что есть, оно есть. То есть это не старое. К счастью, это пока что не старое. Это то, что существует. Просто можно взять и сделать это частью мира. Просто я тоже недавно об этом думала. Мы как-то сидели за ужином, и папа мне рассказывал, значит, все те продукты, которые можно сделать из обычного ведра молока, да? Сколько видов продукции можно сделать, какие существуют техники, даже продукт как масло, да, есть столько способов выработки этого масла. И я сидела и думала, скорее всего, я проживу эту жизнь, и я никогда сама своими руками не произведу это масло. Соответственно, эта традиция естественным образом в силу объективных причин она кетті, да. Сол сияқты ою-өрнектердің аттарын білмейміз дейміз, да, дәстүрлерімізді ұмытып жатырмыз дейміз, да. Оны білу керек, как-то как будто бы как информативный материал, что я культурный человек, у меня есть культурный запас, я абсолютно обязана это знать, да. Но поскольку ты это не практикуешь изо дня в день, то есть я предлагаю поменять оптику и подумать, а что мы, как современные казахи, делаем? Вот встречаемся мы, например, условно, городские казахи встречаются на какие-нибудь бранчи где-нибудь. А почему это не традиция? Это же тоже традиция. Да. Только по факту того, что мы живем здесь, и мы являемся живыми, современными, актуальными казахами. То есть, мне кажется, мы должны почувствовать себя творцами. То есть люди, которые будут после нас, они наследуют не это, люди после нас наследуют нас. Нас они наследуют. И те образы жизни, которые мы сейчас практикуем. Ты должен об этом долго думать. Да. Этого нет. У меня сейчас то, что на поверхности пришло. Потому что сколько лет я тоже об этом думаю, что то надо возрождать, это надо возрождать. И я думаю, елки, уже 40 лет скоро, да, и что нам удалось возродить? Ничего, да. Можно же поменять, твиснуть. Мы же здесь сейчас живем, мы что-то творим, мы какую-то культуру творим. Мысалы, возрождать еткен кезде, енді мен андай прям соны қайта возрождать етіп, ондай емес, бұрынғы нәрселерден өзіміздің керек. Мысалы, мен өзім қазір 30-ға келген жасымда мен өмір нутрициология қызығамын деп ойламағам, бала-шағаның денсаулығы үшін, өзім үшін сол салаға қызыға бастадым. Енді қараңыздар, мысалы, сол салаға қызыққан кезде балаға дәрумен беру керек, анау-мынау деп айтамыз ғой. Сол жақтан шетелден алатын ем. iHerb сайтынан жаңағы дәрумендерді. Кейін тереңнен оқыған кезде болашақ Азияның артында деген мықты кітап бар. Шетелде шыққан авторын ұмытып қалдым. Сол жерде айтып жатыр. Жаңағы Азияда, бізде кіреміз ғой ішіне, бүкіл жаңағы денсаулығында мықты сақтауға, рухында жаңағы жігерлендуге бар нәрсесі бар, егер ол болашақта соны қолдана алса. Жаңағы айтылып жатыр ғой, ою-өрнек, бәлкім ол қаншалықты қажет қазіргі өмірге. Бірақ қазір қарап отырсаңыздар, адамдардың бәрі өзі 4 стихиядан дем алғандай, ауа, жер, топырақ, жаңағы от, біз бәрінен күш аламыз ғой. Сол сияқты бұл иллюстрацияда бізге қандай да бір күш береді. Сіз тіпті шынымен қолдан жасалған ою сырмақ, ою өрнегі бар киіз үйге кірген кезде шаршап, қандай да бір бөлек энергетика бар. Бізге жағатын, бізге күш беретін. Оны жоққа шығаруға болмайды. Сондай сияқты. Мен қазір біз енді болашақта жер үй салғымыз келеді, соның бір бөлмесін жаңағы сондай
ұлттық нақышта жасағым келеді. Ол жаңағы мен бір жалған патриотизм емес, мен достарым келгенде жерге отырып қымыз ішеміз демейді. Өйткені сол нәрсе маған күш береді. Мен жаңағы 4 боялған қабырғада медитация жасағаннан маған сол жерде медитировать еткен жеңіл. Өйткені мен сондай киіз үйде болып көргем да. Шынымен енді бұрын түсінбейтін ек қой, қазір мен түсінемін. Жас келгеннен ба, әлде шынымен соның мән мағынасын түсіне бастаған ба? Жаңағы нутрициологияны да айтып отырмыз. Сол айтып отыр ғой, өзінің барын біз айтып отырмыз. Жаңағы соғым, анау мынау деп жатырмыз, бірақ қазір сол түптеп келгенде біз қаншама қымбат дәрумен алайық, пробиотик тек, жаңа шетелден шығарып жатқан неше түрлі заттарын алып ішек, бәрі біздің ұлттық асханамызда ол бәрі. Ішек қарын деген сол ферменттер, субпродукты, пробиотиктер, біздің қышқылдарымыз. Біз мысалы өзімізде болды да, мен өзім ішек қарын деген нәрсені жемейтін едім. Сол нәрседен алыстап, бұл біздің бір ата-әжелеріміздің ғана жейтін ғана нәрсесі сияқты, бір өзім бір жақсы көрген адам ғана жейтін. Қазір мен оны түсінген кезде, оқып түсінген кезде оның қаншалықты пайдасы бар. Асқазан түзе отырып, біз мидың жұмысын қаншалықты жақсарта аламыз. Және ол біздің қол жетімізді жаңағы ақуыздармен, қышқылдармен, қымыз қымыранымызбен жүрек ми деген жеу керек адам. Баланың денсаулығын қалай, иммунитетін сол шетелдің қымбат дәруменін алмай-ақ, қолымыздағы осы нәрселерді сақтай отыра, осы нәрседі жасай отыра, біз соны өзіміздің пайдамызға жаңағы тек жақсы жағынан жүзеге асыра алатын екенбіз, және де оны жаңа әлемдік аренаға да сатылымға да шығара алады екенбіз. Сол сияқты ғой, сіз мысалы сүттен жасап көрмедім дейсіз да. Мен ауылда көргем апамның жасаған. Енді 30-ға келіп қазір біз үйде жасап жатырмыз да, жаңа айран жасап көріп, үйітіп, ол күшті нәрсе екен. Негізі жасап көріңіз, сізге де ұнайды. Адам өзі білмеген кезде істеп көрмеген, кажется, как будто все чуждо ему. Ол керек емес сияқты, бір алыстау сияқты, ол бір бас қатыратын нәрсе сияқты, бір істеп көрсем пайдасын көргеннен кейін ол өзі жандана бастайды. Оны тірілтудің де қажеті жоқ, ол бейсаналы түрде сен өміріне еніп кетеді. Жаңағы қымыз қымыран ішу, ішек қарынды жеу, ол жаңағы ата-бабаларымыз жеген деген ұғыммен емес, ол бала шағана пайдалы, өзіне пайдалы екенін біле отырған кезде бейсаналы түрде біздің өмірімізге еніп кетеді. Я не имею в виду вот такие практические вещи, конечно, это все нужно. Я имею в виду более такие символические какие-то, символические, наверное, вещи. Да? Я не говорю, что все это не важно. Это все важно. Просто потому что я услышала, мне видится, что вот есть какой-то тренд, это огромный тренд, это такая река, она вот движется вперед, она называется вот заман, да? И вот плыть против этого течения, ну, это абсолютно невозможно. Это нереально. Это абсолютно невозможно. Поэтому на этот тренд нужно прыгать и исследовать его. И об этом тоже. Потому что мы не можем посыпать пеплом и говорить, там, я не знаю, 7 миллионов молодежи, которые там живет по всему Казахстану, они глупые, сидят в ТикТоке, нам блмит, но они что-то знают. Когда говорила о вот этом жабысырылған қазақилық дегенде, вот я, по идее, вот хотел тоже донести это самое. Өйткені, вот есть тренд, тенденция того, что типа вот жаңағы қазақи болу, немесе мынандай болу, немесе мынандай болу, немесе мынандай болу деген сияқты. Біздің салт дәстүрлер, біздің мәдениет, тағы басқа нәрсе өкінішке қарай қазіргі уақытта тек қана адамдарды өзара бөлу үшін ғана құрал ретінде болып тұр. Яғни адамдарды өзара бөлу үшін ғана жұмыс істелініп жатыр. Бірақ мен ойымша ол керісінше адамдарды біріктіретін нәрсе бола алады. Егер де біз оған қазіргі көзқараспен қарасақ. Мысалы, қазір Жапония өте күшті, мықты мысал, үлгі. Корея өте жақсы үлгі. Кореяда кезінде деколонизация болды, тағы басқа оларды. Жапондар басты тілдерін жоймақшы болды. Тіпті вон өздерінің валютасы жоқ болып кете жаздады. Алайда уақыт өте келе олар аяққа тұрып, қазіргі уақытта біз білетін Hyundai, біз білетін Kia, Samsung, LG, тағы басқа нәрсенің барлығы сол жақтан келіп отыр. K-pop болсын. Бірақ ол нәрсенің бәрін олар 30 жылдың ішінде істеп тастады. Және бұл қазіргі заманның заманауи Корей мәдениеті. Сондай нәрсе да. Алайда бізде заманауи қазақ мәдениеті жоқ. Неге? Сен отырсың ғой. Жоқ. Жоқ, осы нәрседен біз өзіміз жасап алғанбыз ғой. Сол үлкен, яғни мемлекеттік,
идеология тұрғысында немесе бір үлкен ауқымды масштаб ретінде? Время закончилось, ребята. Время больших нарративов, государственных программ, оно закончилось. Государство каждый год дает нам... Это было сначала... Что там было? Рухани, модернизация. Эта тема закончилась. Больших нарративов больше нет. Мы живем в метамодерне. Мы живем во время интернета. Мы живем во времена, где не только мы испытываем кризис идентичности по всему миру. Уровень депрессии, уровень суицидов, уровень одиночества по всему миру растет. Каждый человек, то есть вот такая укорененность в мире. Может, от этого и страшно. Это скорее исключение, потому что правило больше это когда человек не понимает, зачем я здесь, смысл всего. То есть человек не может рассказать свою собственную историю, он не может вписать свою историю в историю страны, и вообще, мир лишен смысла. И большие нарративы это время закончилось. Поэтому вот такая даже то, что тебе кажется кустарной, маленькой культурой, для меня это просто великолепные вещи. Бибигуль творит великолепные вещи. Ты творишь великие вещи по нашему времени. А времена, когда вот на уровне государственной идеологии 19 миллионов казахов, там не казахов, и мы все думаем об одном, это время закончилось. И ностальгировать о нем. Значит, мы этот момент уже профукали, получается. Нет, время прошло. Заман өзгерді. Заман деген нәрсе, это же огромная концепция. Да. Бірақ біз бұны өзіміз қолдан жасап алған сияқтымыз да. Қазір мысалы әңгімеден қарап отырсам да, мысалы кезінде сол жаңағы айтысқа оралсақ та, мысалы бір ақын келді десе, бүкіл жан-жақтан ауылдың бәрі жиналып, құдай қонақ болып кіргісі келген үйге кіріп, ет тамағын жеп, айтыс тыңдап, ол айтыс 3-4 ай бойы айтылып, құйма-құлақ балалар ауыздан ауызға жеткізіп, бізге дейін жетіп отырған нәрсе ғой. Яғни қазақтар өте сондай біріккен ұлт ретінде көрсете алды да, өзін сол нәрселерді жеткізді да бізге дейін. Керісінше бұл бізге жетіп тұр ғой енді, аз бөлігі болса да. Бұл біздің қолдан жіберіп отырмыз да. Өйткені бір уақытта мен байқаймын да, өзі қоғам сондай болып кетті, біз бір жаңашылдыққа қатты талпындық, бір басқа әлемді зерттеп көргіміз келді, бір біз қалып кеткен сияқтымыз, бір әлем алда кетіп қалған сияқты, жаңғырыңдар, қаңғырыңдар деп бәрін үйретті ғой. Бір тілді де біз ғана тіл білмейтін сияқтымыз, бәрі тіл білетін сияқты деп біз қоғам ішінде, әсіресе осы жастар 90-шы жылдардағы біз өз бала травма көп қой, бізде неше түр таракандарымыз ойды, жан-жаққа шашырадық. Болашақпен шетелге кеттік, бақытты болашақ сол жақта сияқты ауылдан қаштық. Қазір ауылда бала жоқ, былай қарап тұрсың, мектепте бір сыныпта 3 бала. Сөйтіп жан-жақта тадырдай шашырап өзіміз қаштық, іздедік, өмірдің мәнін іздедік, жанашылдық іздедік, жаңағы біреу поп культура дейді, біреу тағы бір культураны зерттегісі келді, алып келді. Сөйтіп шашырап жүрген кезде осы негізі біз өзіміздің ауызбіршілігімізді сәл ажыратып алған сияқтымыз қолдан. Қазір мен байқаймын, көп адамдарға осы жетіспейді. Мысалы, жаңа сіз де айтып отырсыз ғой, неге қазір сондай бір қауымдастықтар жоқ, иә? Неге біз шай басында Алматының жастар болып бас қоса алмаймыз? Неге, мысалы, мен ойымда қазір тұрмайды. Жаңағы бізде қазақи ресторандар бар ғой, мысалы деймін да, солардың біріне мен жұма күні кешке барсам, сондай өнердің шығармашылық адамдар отырады деген мен ойымда ондай нәрсе жоқ. Мен білмеймін қайда барарымды, кіммен сырласарымды білмеймін. Ол кезінде мәселе болған нәрсе емес қой. Мысалы, жыршылардың өзінің бір несі болды, тобы болды. Кафелері. Я біраз уақытқа деймін. Ол біздің Алматыда мегаполисті адамдар сөйтіп шашырап жүргенмен мен бұрын жаңа шығармашылық сапармен Қызылорда, Таразға барған кезде ол жақтың жастары сондай бір орталары болатын. Мен қатты қызығатын. Бір жерге қосылып алады, жыр айтады, айтысады, әңгіме айтады, жаңалықтармен бөліседі. Ол бір қалыпты дәстүрге айналған да. Бізде Астана, Алматы сияқты үлкен мегаполистарда ол жоқ та. Сондай кішігірім қалашықтарда қалған. Сондай нәрсені біз өзіміз қолдан жіберіп ажыратып алдық та, қазір енді көп адамдар негізі осы нәрсені аңсайды қайтадан. Біздің жанашылдық деп жан-жаққа шашырадық, бірақ адамдарға түбінде іштей бір сол нәрсе жетіспейтін сияқты. Өйткені бәрі андай қазақша бір брендированный киімдер кигісі кеп, өзінің тарихын зерттеуге құлшынысы оянып, қазір өзі тренд болып. Өйткені ол нәрсе жетіспей тұр. Қай кезде содан ажырап кеткенін, қай кезде мүмкін балалы кезінде қоймады, бірақ түбінде мен түсініп отырғаным, бүйтіп сырттан қарап отырсам, мен барынша қазақи ортада өстім ғой. Бірақ осы нәрсе
ұлттық жаңа құндылықтар адамға бойына құйылмаса ол өмір бақи оны іздейді екен. Мысалы асыранды бала қаншалықты жақсы отбасыда өмір сүрмесе де ол өзінің биологиялық анасын қазір көріп жатырмыз, түбінде сол анасын іздейді. Өмірі көрмеген, бірақ бір 9 ай жатырында жаттыр, болды, ол соған байлаулы. Сол сияқты бізде осы нәрсені жойып жіберейік, мынау керек емес дегенмен бәрібір бізге бұл бір какой-то степени ол бізге керек екен. Бәлкім өзімізге осылай бір ортасы келетін шығар. Бәлкім. Ол орталарды жай-жайлап біз қалыптастыру керекпіз. Мысалы, Заксен мені шайға шақыр екеуміз айтсақ. Сіз көрермен болып келіңіз деген сияқты. Енді бәрі өз қолымызда. Мысалы, неге оны Қызылорда, Тараз, Шымкенттің жастары істеп отыр да, оларда орталар бар, ақындар мектебі бар. Біз неге істей алмаймыз Алматыда отырып? Шының керек біздің әкімшілікке де ренжеймін да, мысалы Атырау, Батыс жақтарға бассам күшті біздің ақындарға қолдау беріп атады. Қандай ақынның бар екенін біледі, шапан домбырасына дейін алып береді. Бізде Алматыда кім бар, кім жоқ, тірісін ба, өлісін ба, ешкім шаруасы жоқ. Сен Алматының намысын қорғап атсың, осындай бір орта жоқ қарапайым. Осындай ақын бар ау деп, мынандай бір сазгер бар деп, біз қазір енді более поп музыкадағы нелер танимыз да, жастарды көп, бізде көп қой, суретші де көп, бізде композитор да қазір неше түрлі дизайнерлар да шығып жатыр, бір-бірімізді танымаймыз. Былай қарап тұрсам, бір шығармашылық орта, мен Закты тірідей бірінші рет көріп отырмын, былай қарап отырсақ, ол да рэпер, мен де ақын деген сияқты бізде айтатын әңгіме көп қой, бірақ сондай да бізде сондай бір орта жоқ екен. Шынымен де осындай нәрсе жоқ, ол байқалады. Мен қазір, мысалы, бізде Алматы мен Астанада, мысалы, енді 2 мегаполис қой, негізі 3 мегаполис, Шымкент, Алматы, Астана, Алматы бізде мәдени орталық деп саналады, Астана бизнес орталық деп саналады. Алайда менің өзімнің ішкі былай бір мақсатым, арманым, осы екеуін біріктіру. Астана мен Алматының қозғалысын біріктіру. Яғни бизнес пен мәдениет, өнер қазір бірге жүретін уақыт деген сияқты. Дәл сол сияқты ішкі концепциям бойынша мен әрдайым андай бір баланс іздеп жүремін бүкіл нәрседен. Қатты бір жаққа кетіп қалсам, қайттан бүйтін жаққа кішкене, одан қайттан ан жаққа қатты кетіп қаламын. Сөйтіп жүреді. Сол сияқты қазір бәлкім сол тренд болып жатқан нәрсе осы ортаны табу үшін болып жатыр ма екен. Яғни өте қатты адамдар да шынымен де тренд бастап кетті. Тым артқа кетіп қалу. Бәрін қопарып қазбалап кету. Ойдан шығару. Тарихтар ойдан шығарылып жатыр қазір. Кімнің эксперт екенін де түсінбейсің, айту әңгімені жібереді. Үлкен кісі болса болды, сене саласың, осылай болыпты ғой деп. Сол сияқты нәрселер болып жатыр. Одан бөлек тым алдыға кетіп қалған адамдар да бар, тым прогрессивті, әзірге қоғам дайын емес қабылдауға нәрселер айтатындай, сондай. Бәлкім солай бүйтіп бір ортасы табылып, шынымен де бір қазіргі заманауи идентификацияға келетін шығармыз деген ойдамын. Мен сіз түсініп тұрмын, негізі сен объективті идентификациядан ешқайда қаша алмайсың. Сен мұнда тудың, сен осында өмір сүріп жатсың, болды. Сен осы жердің адамсың, сен осы жердің тарихындасың. Әлде қашан осы жердесің деген сияқты. Потому что адам деген, то есть я хочу сказать, что ты когда рождаешься, ты уже рождаешься с огромным багажом. Нравится он тебе или нет, тебе уже вручена сумка, чемодан, и ты с ним идешь. И вот это вот, если твои предки здесь жили поколениями, от этого никуда не уйдешь. Оны тек қабылдау керек. Бұл объективті факт. Бұл бізде менталитетте бар нәрсе да, сосын осы бір кейде өзімізде кем тұсы болып жатады. Біз қарапайым нәрсені қабылдауға кейде өзіміз қарсыласамыз да, кейін ол өзіміз бір депрессияға түсіп, оны ретроградный Меркурийға жауып сөйтіп жүреміз да. Бірақ негізі бізге осы қарапайым нәрсені жай ғана қабылдауды үйрену керек екен. Тіпті бұл тек жаңағы ұлттық код, құндылықты айтпаған кезде өмірде де, мысалы бізде әсіресе 90 жылдан кейін туылған балаларда ата-аналарымыздың қойған міндеті көп қой.
сен осындай болу керексің, сен деген әулеттің абыройын сақтау керексің, сосын сен мансап жолында керемет құру керексің. Мысалы, маған сен тұрмыс құрасың, сен әдемі келіншек болып бала туып үйде отыру керексің деген әңгіме өмір айтылмаған. Не нағашы жағымда, не өз жұртымда, жаңа әке жағымда. Мен ондай атай не деген персонаждың бар екен тұрмыс құрған кезде бірақ білдім. Маған қойылған талаптар жаңағы сен ақын болу керексің, сен жұлдыз болу керексің, сен таланттарың көп, иә, сен қоғамда да орын болу керек, сен мансаптық жолында күшті болу, сосын сен журналист боламын дедің ғой. Журналист болсаң, сен қазір медиа бастығы болу керексің сияқты. Енді олар жаман болсын деп емес, бала өссін, талпынсын деп, сондай бізге амбицияны деген толтырып жіберген да. Біз кейде сол нәрселерге әрбір адам жете бермейді ғой, былай қарап тұрсаң. Соны қабылдай алмай жатамыз да, өз-өзімен қоғамда дел болып, бір қоғамда орнымыз жоқ адам. Яғни мен жаңағы мықты журналист болмадым ба, мен ешкім емеспін. Мен айтыстың жұлдызы болмадым ба, мен мықты ақын болмадым, мен ешкім емеспін деген адамдар өзін көп самозванец дейді ғой, синдром самозванца деген тарап кетті ғой. Бір қоғамда орны жоқ сияқты, бәрі бір нәрсені іздеп жүр, өздерін зерттеп жүр, ана травмасын, мен ойлаймын да, бұл тек сол басындағы біздің прошивкамызда өзі сондай бір настройкалар дұрыс жасалмағанда, өйткені сен қарапайым жай ғана орта айлық алып, қарапайым мұғалім болып өмірден өтіп кетуім мүмкін да, және ол қалыпты жағдай, ол ұят нәрсе емес, ол бір жетістікке жетпей қою. Сондай нәрселерді бізге қабылдатып үйрету керек та. Енді біздің ата-аналарымыздың кеш қой, біз ата-ана болып отырмыз, бізге соны кейде мен өзімнен де байқаймын да, оны балама, сен андай боласың, сен спортқа береміз деп. Мен айтамын, қанша құқым бар деймін да балаға қазірден бастап міндеттеуге. Мен кезде мысалы біз әке-шешелерімізді кінәлай бергеннен көрі қазір сол нәрсені болдыртпауға тырысуымыз керек та. Және де сен тұлға деген болды, сен өмірге келдің, ешкімге зияны тимей, ешкім жаңағы арынды сатпай, ешкім ала жібін аттамай жүрсің ба, оның өзі де бір керемет. Өмірді сүре білу. Біз осы өмірді сүре алмай жатқан сияқтымыз. Проблеманы көбейтіп алысып. Я вот хочу сделать свой аргумент более образным, да? Я интересуюсь, значит, культурой New Age, которая у нас сейчас тоже распространяется в Казахстане. Люди занимаются медитацией. Очень классная тема. Да. Люди винят научную картину мира в том, что, значит, она лишила нас возможности быть в гармонии. То есть как бы люди ностальгируют по фигуре Бахса, например, да? Человек, который жил как бы вписанный в картину мира, вписанный в природу. Люди хотят обратно туда. Но, смотрите, эти люди, мы уже люди постнаучные. Мы люди, которые видели науку. Как бы мы ни старались, мы не можем думать, что мир стоит на 4 черепахах или там на каких черепахах. Мы знаем, что мир не является, что Земля не является центром Вселенной. Мы знаем, что мы находимся на периферии Вселенной. И сухан сайкес мы должны свою спиритуальность, свою духовность искать. То есть как бы это не то есть мы не можем откатиться уже вниз, как бы отрубить себе, да, там часть мозга, да. Мы должны оттолкнуться от того, что есть. Да, возможно, научная картина мира лишила нас вот этой вот способности жить абсолютно в гармонии с природой и с миром, и с космосом, да. Окей, но это нужно принять. Окей, а что дальше делать? И вот сегодня мы люди постсоветские. Мы люди, которые насильно, да, были вынуждены пройти период модернизации, который весь мир прошел, но Западная Европа более-менее вроде как прошла ее бузиркмен, да, а нас как бы заставили вот этот трешхолд перейти, да, выйти. То есть мы сейчас живем в модернизированном мире, да, нетрадиционном обществе. Мы все живем в модернизированном обществе. Как типа учат плавать, просто тебя бросили просто в воду, плавай. Да, так или иначе, мы модерн... Итальянецтарға қарап отырып таң қаламыз. Ойбай, сол қалай керемет өмірді сүреді, пастасын жеп, жұмысқа шыққысы келмесе шықпай қояды деген нәрсе. Бізге ол ойбай деген нәрсе. Шынымен біз шошимыз. Өйткені біз, білмеймін, мен де сондай бір құлдық санадан қалып едім, жегіп қойған ат сияқты біз деген бір шауып жүруім. Біз тоқтап қалсақ, біз тоқырап жатырмыз деген ой бар да. Сондай нәрсені. Өйткені адам, мен ойлаймын да, тоқтаған кезде, өзін бар болмысын қабылдаған кезде, шамасын, сол кезде ода жаңа инсайттар ашылады. Мен де өзімде, бізде ғылымда дамиды. Мен де өзімде сондай, кейде бір мына айтысқа, немесе мына бір әннің сөзін жазу керек деп, өзімді қинаған сайын ол нәрсе шықпайды да. Бүкіл жаңағы ситуацияны жіберген кезде болды. Қабылдадым, мен бар ақындық шамам осы шығар, мойындаймын деген кезде ол келеді жаңа леп. Өмірде де сондай шығар деп ойлаймын. Да. То есть на уровне культуры символически нужно принять текущую ситуацию.
Согласен. Не пытаться ее канцелить, да? Да, ну Принять. типа, да, вот. Мы постсоветские. Cancel. Бибигуль, Вот это вот. қазақша сөйлейсің, орысша сөйлейсің бе, да? Мы все здесь постсоветские люди. Да. Cancel culture – это самая дебильная вещь, которую придумало человечество, мне кажется. Потому что, условно, вот эта cancel culture очень сильно мешает даже той же демократичной Америке. То есть я очень уважаю, например, Канье Уэста, я его слушаю, все альбомы там, и так далее, он мне очень нравится. Но он попал под cancel culture. Ну, кажется, он до сих пор типа активный, нет? Он активный, он выпустил альбом. Но в альбом не вошло 13 песен только потому, что отказались в фите. Не дали ему авторские права на какие-то сэмплы. Почему? Потому что он использовал свое право на свободу слова и высказался неправильно якобы о людях разных. Но где здесь свобода слова? И мне кажется, вот этот cancel culture, это, не знаю, максимально дебильная вещь. И оно должно быть именно в правильном русле. То есть я считаю, что оно должно существовать в таких случаях, как, например, с программой «Брях», да, в этом «Хабар», когда пригласили там абьюзера, чтобы жена простила этого абьюзера и так далее. То есть, типа, здесь это работает, да. То есть, типа, здесь это показывает рост какой-то. И когда, условно, я говорю, типа, то, что мы как общество не смотрим на то, что мы сильно культурно деградируем, я говорю вот о таких вещах, как, например, условно, вот те же самые халалум, хослайф там, и так далее. Вот такие вещи, они у нас супер популярны, они на первых местах в рейтингах. Ну, типа, это очень рейтинговые вещи, которые на национальных каналах. И... Смотри, если перестать это осуждать, о чем тебе это говорит? Что это тебе говорит о нынешнем состоянии общества? Мне это говорит то, что мы уходим вниз. Почему? Потому что это не представляет никакой ценности вообще, кроме как просто токсичить. Хотя я сам сейчас сижу и токсичу на них, потому что, условно, я тоже человек, прошедший через вот это вот все, короче, через и cancel culture, и то, и все, и другое. И по мне, кстати, New Age, я считаю, что это переформатированное, хорошо забытое старое. По сути. То есть, те же самые медитации и так далее, и так далее. То есть, для меня Бахсы – это просто человек, который научился супер медитировать, по сути. То есть, пришедший к дзену. Вот. И то же самое, мне кажется, касается вообще всего. Скажи, а чем люди, которые смотрят халалым, по-твоему, должны заниматься в это время? То есть, вот это время, которое они тратят на халалым, он можно не стёй говорю. Они не должны ничем не заниматься. Пусть қарай берсін, без разницы. Но потому что адам жұмыстан келеді, телек қарайды по-любому. Это нормально. Это не их ответственность. Бізде көретін қана американский пирог, бірдеме, такие глупые. Отчасти. Да? Отчасти это не их ответственность. Но поскольку я нахожусь за кадром и понимаю, насколько сильно влияет вообще, в принципе, почему называют СМИ четвертой властью, да? Потому что оно имеет огромное влияние. И оно манипулируется, оно делается специально, то есть программируется. Да, то есть это не так, что типа, ой, давайте придумаем вот такое шоу, оно классное, короче. Это не так делается. То есть, когда ты выбираешь прайм-тайм, когда ты пишешь под прайм-тайм какую-то вещь по национальному каналу, который показывает вообще везде, что бы ты там ни показывал, есть вероятность того, что оно будет рейтинговым. Вот. И я к тому, что есть люди, ответственные за то, что мы творим. Типа творцы. И здесь я обращаюсь вот к творцам нашим. Типа Поняла. к тем же... Не к потребителям, а... Да, к тем же редакторам, там, я не знаю, продюсерам и так далее, и так далее. То есть очень много идейных людей, очень много людей, которые делают качественные вещи, очень много людей, которые как раз-таки соблюдают ту самую середину, которой у нас не хватает, которая может объединить нас, всех людей, несмотря на то, что ты разговариваешь на русском языке, на казахском, да хоть на китайском, ты там придерживаешься таких или таких традиций, без разницы, но на это очень сильно большую долю на себя забирает тот контент, который мы создаем и который это потребляют. То есть и в этом плане я хочу, чтобы и зрители, и те, которые люди это делают, осознавали, что все-таки СМИ – это четвертая власть. Это не просто так, да? Да, то есть что... И когда я говорю СМИ, я имею в виду не только, средства массовой информации, это и YouTube-контент, и то, и другое, и блогеры, и мы, как бы, музыканты, и так далее, и так далее. Вот.
как ни крути, на тебе лежит эта ответственность. Мгм. Что ты творишь. Да. Да? И когда я, например, условно матерюсь там в текстах или говорю какие-то плохие вещи, аморальные какие-то штуки, я это осознаю. Потому что я прямо сейчас хочу тебя просто взбесить. Я просто хочу тебе показать, что так можно. Потому что это самый простой способ показать, что нету границ. И человек, который вот каждый день на работе, у него бытовуха, да, у него мир вот такой квадратный, типа, да, и извне ему информация приходит только вот с интернета, с Ютуба, да, и с телека. В большинстве случаев у людей у нас нету возможности там уехать куда-то за границу, там почитать кое-что и так далее, и так далее. Нету на это ни времени, ни средств. И все, что он потребляет, там, думает о внешнем мире, он берет отсюда. Вот. И, к сожалению, вот такие штуки, они рейтинговые, и забирают их прайм-тайм, и забирают их основное мировоззрение у них от этого и исходит. И вот это, мне кажется, вообще не очень. И мы здесь, в Алмате, и также в Астане и так далее, мы находимся в неком пузыре и в маленькой иллюзии того, что вот такой и весь Казахстан. Но, к сожалению, это не так. То есть там, откуда я родом, там Семей, Оршар, да, и так далее, совсем другой Казахстан. И совсем другие темы обсуждаются там. Вот. И когда ты, короче, объезжаешь всю страну, видишь разных людей, общаешься с разными людьми на разные темы, ты понимаешь, насколько мы разобщены, и насколько это поощряется, и почему-то это выгодно. Вот, как будто бы. И как будто бы это все искусственно. Вот. И когда ты проживаешь вот это все, выходишь за рубеж, и тогда ты видишь, то есть, условно, француза или там корейца или китайца, ты можешь пообщаться с одним французом и понять, что 80% французов такие, как он. Или же с корейцем, и ты понимаешь, что 80% корейцев такие, как он. Потому что он говорит, мы, корейцы, делаем вот так. И ты в натуре понимаешь, что они, корейцы, делают вот так. Типа, да, и они такие, характер там, то есть общий портрет от одного человека можно сделать. А если я тебе скажу, мы, казахи, жарим картошку с макаронами, это про всех казахов будет? Это про всех СНГ. Про всех в СНГ будет. Окей. Вот, типа такого. То есть есть какая-то идентификация, но условно мы можем сказать, там, вот у нас у казахов есть инструмент тумбра. Короче, это почитаемый инструмент и так далее, и так далее. Ты имеешь в виду, это как бы старый знаменатель, а ты хочешь вот современный общий знаменатель, да? Да. То есть я хочу, чтобы я, когда общаюсь, там, условно, с корейцем и так далее, мы могли разговаривать наравне. Вот. В этом весь прикол. То есть это сложно объяснить. Это такая тонкая штука, на самом деле, которую очень сложно объяснить. В этом и заключается вот эта идентификация и общность с миром. Вот. Которая на самом деле есть. У нас она есть. И идентификация, и общность с миром и так далее. Но почему-то это все встречается с разными рода препятствиями. Вот. Такая штука. И потому что у нас, не знаю, короче, вот я это вижу так, то есть с культурной точки зрения. Потому что один чувак вот сказал, я не помню, кто это сказал, типа, что культура важнее, чем знание. Если не будет культуры, то знание, оно не имеет смысла. Потому что насколько бы умным не был, условно, какой-то министр в каком-то кресле, если он бескультурный человек, то он может всякую хрень творить со своими знаниями. Вот. И это, мне кажется, очень, очень правильная мысль. Вот. И у нас это, в общем, вот, типа, со стороны, за кадром, короче, за кадром, это все не учитывается. Вот. И, естественно, это типа не осознается. То есть я, условно, там в Бауле живу, я щегол, мне, естественно, нравится больше 50 Cent, чем
Жүрсін Ерманов и так далее. Да? То есть, потому что, 50 более, то есть, типа, яркий там, и так далее, и так далее. Современный, он вот мой, короче, да, я его понимаю, но он не казах, типа. И я больше понимаю, там, условно, того же Децла, там, но не наших. И когда наши начали читать рэп, вот тогда я начал понимать наших. Типа, батыс маған ұнайды, вот, батыстың рэперлары маған пипец ұнайды. Батыстың қазақша рэпінде өзінің бөлек нәрсесі бар. И, наверное, айтыста то же самое. Вот. И вот это оно идет как тренд. Но какого-то хрена это все препятствуется. Вот. Я к этому. То есть мы даже можем пойти с огромными проектами, с амбициозными, масштабными, и которые могут действительно перевернуть все вообще. То есть, и причем экологично. Мы можем пойти с этими проектами к людям, которые могут это реализовать. Да? Ты имеешь в виду культурные какие-то проекты? Да, то есть к тем же продюсерам, там, я не знаю, к тем же министрам. Там, потому что ты айналып келгенде солардың алдына келесің, как бы ты не хотел быть независимым, да, блин, как бы это вот все уже устарело, и ты один хрен вот к ним пойдешь, потому что вся власть и деньги и так далее, все у них. И чтобы реализовать то, что у тебя в голове, придется подтягивать, короче, этих ребят. Вот. У кого глубокие карманы и длинные руки. Вот. И, к сожалению, это им не интересно. То есть, и им вообще ничего не интересно. Им интересно то, что предложит их друг, или то, что предложит их братишка, или зять, или что-то еще. Вот. И вот это вот, я считаю... Причем это считается уже нашей культурой, да, кумовство, коррупция и так далее. Вот это хреновая часть, от которой стоит отказаться. Вот интересно. Есть другие части, которые нужно, наоборот, внедрять. Вот. Я обычно всегда выступаю пессимистом. В любых таких этих. И на свое удивление я сегодня выступаю оптимистом. Я свою главу в сборнике, значит, заканчиваю, знаете, чем? Небольшим пассажем. Она как раз была написана после событий, когда, помните, Рената Заитова забирают, и через 2 часа собираются 10 тысяч человек, там, да, огромное количество шествия по Абая, кажется, называлось, да, и через 2 часа, и как бы Рената шығарып, да, и я, значит, хотела вписать нашу историю в глобальную историю, что айтыс является феноменом именно телевизионным, и, значит, айтыс, каким мы его знали, уходит в прошлое вместе с телевидением. Приходят новые медиа, приходит новая реальность. Да? И я, насколько я обожаю айтыс, насколько я обожаю всех этих людей, я об этом не ностальгирую. Потому что мы все еще живы, мы все еще здесь. И перед нами классная задача строить новую культуру, строить новые традиции, новые обычаи. И вот хочу задать вам вопрос. Как вы думаете, какая для вас роль айтыса? Если айтыс, например, перестанет влиять на общество, перестанет задавать тренды, повестку, да? Для вас это будет горько? Или это, селевей, такова жизнь деп қоя қойсыз ба? Жоқ, мен үшін ол өкінішті болатыны анық. Өйткені ол менің өмірім бөлшегі болып кетті. Мен қанша жерден де елдер ойлайды ғой, айтыскер ақын жарайды, ол қазақиланып кетсе де, бұл тек осы қазақша ортада өскеннен кейін Бибігүлге әрине ол сол ғана қызық деп. Ондай емес. Мен де мысалы модельдерге қызығам, Джиджи Хадидтердің өміріне. Мен де Виктория Секреттің показдар маған ұнайды. Маған да рэперлар ұнайды. Маған да сол батыстың культурасы ұнайды. Мен де орыстың әнін, мен де Децлдарды тыңдадым. Маған да біздің бір кейбір ақындардан гөрі шетелдің ақындары қызығырақ. Кейбір біздің киім үлгімізді бүйтіп сүйкімсіз қылып киіп алғаннан гөрі жаңағы Дольче Габбана солардың киімдері маған көбірек кейде ұнайды болады. Бірақ бәрібір түптеп келгенде мен бұл нәрсені бәрібір жақсы көремін. Ұлттық нәрсені айтыстың барынша өшпесе екен деген тілегім бар. Бәлкім мен айтысқа енді шықпайтын да шығармын, бірақ оның жасай берген. Және де мен қалаймын, сіз айтасыз ғой, сағынамыз әрине. Иә, бәрі сағынады. 90-шы жылдардағы айтыс ол ең шарықтау шегі айтыстың. Ол қоғам, зиялы қоғамды тәрбиелеген айтыс. Ол деген ол кезде Алматы ақшамына әр айтыс шығып, айтыстың соңынан кейін талқыланатын. Кім не айтты, қандай проблема көтерілді, қаншама мәселелер, айтыста айтылмаған проблема қалмады. Мысалы сол кезде сондай болды.
иә сағынамыз. Қазірге алып келсе ол нәрсе өтпейді, шыны керек. Қазір цифрализацияланған заман. Мен кеше ғана осы жайында айтып отырдым да, неге мысалы мен тиктокқа кіремін да, кіргім келмейді, қарағым келмейді. Бірақ енді амалсыз шығады ғой алдынан. Кейде бір стримде отырған жастарды көресің да, қарным ашады. Үлкен әжелер отырады қазір, жастармен тайталасып. Мысалы, мен ол кісілерді мысалы сөкпеймін міндетті түрде үлгі берсін деп. Бірақ бәрі күтеді екенсің одай үлкен кісілерден. Бір әженің ақ жаулықта отырғанына үйреніп қалғаннан кейін сол көрініске, ол мына жерде кепкамен маған донат лақтыр деп отырғанда мен жылағым келеді. Маған ол ауыр қарау. Мен ойладым да, неге енді біз өзіміз ұрпақты тәрбие, бұл да бір тобырландыру саясаты болды ғой, бәрін қалаулымды көргізіп, әрине бәлкім біреуге ол жаңағы выгодно шығар. Ана жерде жаңа мақлұқ болып жатқаны бір жаналық ашып жатқаннан гөрі төңкеріп, бәлкім өйткені бізде өз қазақтың потенциалы қатты ғой, сол сияқты стримде де көріп отырған кезде, әр нәрсені айтқан кезде қарным ашады да, кеше ғана ойлап отырғам, неге осыны сөге бермей өзіміз айтыс жасамаймыз стримге. Бізде ақындардың просмотрлары өте мықты ғой, бірақ өзіміз қай жеріміз кем деген сияқты. Тек осыны бастап кету керек та, былай қарап тұрсан. Сол сияқты айтыс барынша цифрализацияға өтсе, жаңа ютубта шығарылса, неге әр ақын өмірбаян білмейміз, сонда бір видеороликтар жасалса екен деген ішімде үлкен тілегім бар, өлмес екен деп. Бәлкім мен жаңа айтып жатырмын ғой, ата-аналарымыздың қателігін қайталап, мен де міндеттемеймін балама ертең сен спортсмен бір, актер бол, бұрын бізде бар еді ғой бір хит мамандықтар, экономист не юрист болу керексің. Оны еш нәрсені міндеттемеймін деп өзіме сөз берген, бірақ балам 13 жасқа толғанша ол оны қалай ма қаламай ма, мен оны өзім үшін шешкем да, мен оған домбыраны үйретемін міндетті түрде. Мен оған айтыстың шетін болсын да тыңдата, мен бәрі тыңдап жүр ғой ортада. Бәрібір жаңағы ұлттық киімді барынша өзімде сәнді қылып тіккен жақсы көрем. Наурызда мереке болса да ерекшелендіріп тігуге, ол бала кигісі келетіндей бір махаббатын оятуға тырысам. Ертегі біз айтамыз, батырлар жырын міндетті түрде ол жаттағысы келсе де келмесе де мен ол жаттатам. Өйткені ол бір орысша айтқанда рабочая схема да, ол менімен жасалған. 13 жасынан кейін ол рэпер бола ма, спортсмен бола ма, бесіп кете ма, бақсы бола ма, ол енді өзінің жаңа 18-16 жаста ол өз бала өзін іздеп жүріп тапады. Мен өзім шешімімді бір инсайттарым сондай, бірақ барынша құюға тырысам. Жаңағы енді қазір біз сол TikTok платформаны игерсек па деп жатырмыз. Сондай бір айтысты шығарып көрейік деп осы бастамайында сөз жүзінде қазір іс жүзіне көшу керек. Атып кетсе жақсы, атпай қалса енді өкінішке орай, бірақ енді бүкіл мүмкіндік бар қазір. Хорошо, 90 жылдар деп жатсыз да, 90 жылдары айтыстың нақты бір қоғамда рөлі болды да. Конкретный жаңағы мобилизующий сила болды да. Қазіргі күнде айтыстың әсері қандай, рөлі қандай деп ойлайсыз? Қазірде негізі айтыс деген мықты бренд болады. Бренд, қазақтың бренді ғой, әлемге танытатын. Кезінде Жүрсін ағаларымыз Парижге дейін апарған, мысалы сол жақта қазақтар жылап тұрып көрген ұлттық идеологиялық құрал ретінде де пайдалануға болады. Пайдалана білсе, пайдалана білген адамдар пайдаланады. Мысалы бізде айтыста кім спонсор болады, атағы елге жайылып кетеді. Соны адам түрін көрмесек те атын білеміз деген сияқты. Дәл қазір қоғамға деген әсерлеріңіз қандай деп ойлайсыз? Қазір қоғам тек жастарды сол өнерге баулу ғана. Қазір үлкен ақын ағаларымызда ренжіп айтып жатады, бұрынғы айтыс жоқ қазір деп ше. Бұрынғы айтыс жоқ, қазір жастарға да бір көңілі толмай жатады. Аға әпкелеріміздің жаңағы айтыс деген майдаланып кеткен, бұрынғыдай проблема көтерілмейді, газетке де ол жазылмайды деген сияқты, бір-бірімен ұрысу сияқты болып қалды деп айтқанменен, әлі де сол жай айтыстың өзіне қызығып осы өнерге келіп жатқан жастар көп екен. Оны да мойындау керек. Тек осыны біз дұрыс бағытта қолдануымыз керек. Жастарға қызықтығып, соны қоғамға ендіру ғана. Ол жаман жағы жоқ. Мета-айтыс, пост-айтыс болу керек. 90-шы, 80-шы жылдардағы айтысқа деген у нас, то есть, как мне кажется, мы не осознаем роль, которую он сыграл для нас. Мы должны быть вечно благодарны всем деятелям. Потому что мы стоим, ну, как говорится, мы все стоим на плечах атлантов, да, это те атланты, на плечах которых мы стоим. Вот это важно помнить, да. Және де ол қаншалықты қазіргі айтысқа көңілі толмаса да, мен үнемі айтамын да, 90-шы жылдарда көп естеліктерден айтады ғой, Алматының жастары бәрі жаңағы нашақор болып кетті деп. Әр бұрышта
сондай жаман заттарға әуес болып кетті, айналысатын нәрсе таппай кетті деп. Мен қазір ойлаймын да, айтыс қаншалықты қазір енді нашар күйде бір ауырып жатса да, ауыр халде болса да, және реанимация жасап, қызықты қылып жастарға беру керек. Өйткені мен үшін жаңағы екі баланың түсінбейтін нәрсемен айналысып жүргенше, екі баланың ақын болған артық та. Өмірде пайдаланбай оны өзі көре жатады да. Бірақ осы нәрсені барынша сақтап қалу керек. Жаңа әлемге ауысып. Келсем, жай ғана бір дұрыс интеграция керек сияқты болды. Сол ғана жетіспей тұр. Не сияқты ғой? Бұрын оркестр болды. Мысалы, қазір битмейкер бар. Дегендей. Оған бар керегі компьютер, FL Studio, интернет. Бірақ музыка ешқайда жоғалған жоқ. Дәл сол сияқты бұрын ойындар болды, дәптерде немесе біз құмда, тағы басқа деген сияқты. Одан кейін автоматтар пайда болды, одан кейін PlayStation, одан кейін тағы деген сияқты. И заман қанша жерден өзгергенмен біз жай ғана формаларды өзгертеміз, алайда мағына қала береді. Сол сияқты біз қазіргі уақытта айтыстың мағынасын өзгертпесең де, жай ғана формасын өзгертсең, бәрі дұрыс бола қалады. Өйткені барлық нәрсе тек сол бірдей формуламен жұмыс істей береді негізінде. Мен ойымша сол айтыс өмір сүру үшін жай ғана модернизация керек болды.